Ассаламу алейкум, қымбат көрермен, есен сіздер ме? Қайырлы таң, қазақ елі. Сіздермен бірге таңды қарсы алатын сіздердің ерке қыздарыңыз Ақбота Нұр. Және менің әріптесім, сегіз қырлы бір сырлы жігіттердің серісі Шерхан Пірназар. Қымбат көрермен, тікелей эфирде таң хабар ақпараттық сазы бағдарламасы әдеттегідей өз жұмысын бастайды. Сонымен, Бота, дайынсың ба? Дайынмын, бастаймыз ба? Бастаймыз ба? Бастайық. Бастайық. Қымбат көрермен, тікелей эфирде таң хабар өз жұмысын бастайды. Таң қайырлы болсын, тікелей эфирде таң хабар бағдарламасы әдеттегідей өз жұмысын бастады. Иә, құрметті көрермендер, енді бүгінгі біздің тақырып өте қызықты болатын сияқты. Шыға салып, мына жерге секеңдеп, ляқты ма, оның құрбысы қуат деді ма, білмеймін, әйтеуір бір әнді айтты, біз биледік. Енді бүгінгі тақырыпты, енді білмеймін. Амал жоқ, биле дегеннен кейін биледік, иә? Амал жоқ, енді биле дегеннен кейін биледік қой. Құрметті көрермендер, ендеше бүгінгі біздің тақырып әннің де есесі бар. Иә? Есері бар. Есері. Осы тақырып аясында сіздермен 3 сағат бойы керемет осы тақырып аясында әңгімелесетін боламыз. Иә. Сіздер дайын болыңыздар. Сіздерге жалпылама түсіндіріп өтейін. Бұрынғы ән мен қазіргі әннің айырмашылығы бар ма? Әлде жоқ па? Сіздер қымбат көрермен не ойлайсыздар? Білсеңіздер, бізге хабарласыңыздар, қоңырау шалыңыздар. Оның үстіне Ботажан қазіргі кезде әннің сөзіне, мәтініне мүлдем мән бермей кеттік. Кез келген әуен болсын, ырғақ болсын келе салатта соған ойына не келеді, соған жазат болды, ертесіне хит боп шыға келеді. Бұл жерде мен бір түсінбейтінім, 4 жыл бойы, 4 жыл бойы, 5 жыл бойы өнер академиясында, консерваторияда тәлім алып, білім алған студенттерімізге обал қылалып қарағанда. Қазір оқмаяқ, тоқмаяқ кез келген әнді қиялына қандай ән келеді, соны жазат, ертесіне әлеуметтік желіге салат, түнде салат. Таң атпай хип-хоп шыға келеді. Бұл әннің сөздерін жаңағы мағынасы жоқ, мәні жоқ. Қайдағы жоқ әндер, өзі көріп тұрсың ғой жаңағыны алмасын, өзі сол әнді айтып. Екі сөзді алып алады да, сол әннің бірінші куплеті де сол сөз, екінші куплеті де сол сөз, әйтеуір сол әнмен, сол сөзбен бітіреді. Оның үстіне қазіргі таңда көп әншілеріміз әндеріне шетелдің сөздерін араластырып, бұрмалаңдап, бір ерекше дүние жасағысы келіп жатыр, бірақ сонда да әннің мағынасы жоқ, әндеріміздің мағынасы жоқ. Сол ғой, әуенде әуен жоқ, мәтінде мүлдем қайдағы жоқ, біздің миымызға, ойымызға келмейтін текстарды жаза салады болды. Оның үстіне міне Алмастың өзі жаңа кетті лақты ол тыңдамай дейді. Сіздер бірдеңе түсіндіңіздер ме осыны қымбат көрермен? Бірақ біздің ел, біздің халық осы әнге ой той томалақта бидің түбін түсіріп билейді. Оның үстіне бір емес, бірнеше рет анау өнерпазды келіп айтқызады, айтқызады, ал біз оған ырғақтап секеңде билейміз. Ал оның бұлай алып қарағанда ырғағы қайда жатыр, мәтіні оның айтары бар ма, жоқ па, оған біз ешқашан назар аудармаймыз. Қымбат көрермен, сіздер не ойлайсыздар? Әннің де естісі бар, есері бар, бүгінгі біздің тақырып осындай болмақ. Бізге қоңырау шалыңыздар, тікелей эфир инстаграм парақшамызда да біз тікелей эфирде отырамыз. Сол жерге де өздеріңіздің ойларыңызды жаза кетіңіздер. Қазіргі әнге деген көзқарасыңыз қандай? Біз міндетті түрде сіздердің сұрақтарыңызға жауап беретін боламыз. Шерхан, енді таң атпай екеуміз пікірталасты бастап кеттік қой. Құрметті көрермен, көңіл-күйлеріңіз көтеріңкі болсын, бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілей отыра. Арнамызға енді ғана қосылған көрермендер болса, таң қайырлы болсын. Тікелей эфирде таң хабар ақпараттық сазы бағдарламасы әдеттегідей өз жұмысын бастады, қымбат көрермен. Бүгінгі біздің тақырып әннің де естісі бар. Осыған қатысты ойларыңыз қандай? Қазіргі әндердің сөзіне, ырғағына, әуеніне сіздер, қымбат көрермен, көңілдеріңіз тола ма? Егер толмаса, бізге таң хабар бағдарламасына хабарласыңыз, тақырып аясында әңгіме дүкен құрайық. Сонымен Шерхан, қай әнді талқылаймыз, кімді талқылаймыз? Негізі кезінде Хәкім абай әннің де естісі бар, есері бар, тыңдаушының құлағын кесері бар, ақылдының сөзіндей ойлы күйді тыңдағанда көңілдің өсері бар деп бекер жырламаса керек. Қазіргі біздің әндеріміз, қазіргі біздің әншілеріміз, өнерпаздарымыз шетелдің, яғни батыстың ырғағын қазіргі біздің қазақ еліне, қазақ жеріне алып келіп жүр. Оның үстіне біздің өнерпаздарымыз әннің сөзіне
әуеніне мүлдем мән беруді қойды. Иә, құрметті көрермен, алайда бүгінде әндердің есінен көрі есері көп заман болып кетті, Шерхан. Дұрыс па? Иә. Көбінесе сөзге мән бермейді. Ырғағын алады да осыған осы сөз жаза сал. Болады? Дейді, ертесіне әнді шығара салады. Мән бермейді. Ол сөздің төркінін түсінбей жатып, бір-бірін ұйқастыра салады да әнді шығара салады. Енді әуеніне не пайда сөздің мәні болмаса, мағынасы болмаса? Дұрыс па, Шерхан? Әрине дұрыс, бірақ дегенмен де біздің енді жоғары жақтан болсын, өнерпаздарымыздың өзі қазіргі кезде, мысалы, әнді жазады, оның сөзін өзі жазады, аранжировкасын өзі жазады, барлығын өзі жазады. Бұлай алып қарағанда біздің бір жағынан қуантады, біздің әншілеріміз негізі әмбебап, жан жақты, бірақ дегенмен де менің ойымша әннің сөзіне қазіргі кезде көп мән беру керек сияқты. Иә, өте дұрыс айтасың, дұрыс айтасың. Өйткені қайдағы жоқ әндер, мысалы, қазір біздің санамызды улап, жастарымыздың болашағына бір қалай айтсам болады енді бұны қазір. Тағы да айтуым мүмкін, біздің қымбат көрермендер қатты айтты деп. Біздің жастарымыздың болашағы қазір осы негізі, былай қарағанда біз негізі әнмен жаңағы ән тыңдап өсеміз, иә. Әнді тыңдаймыз, жүрегіміз ауырған кезде, керемет мысалы, ән тыңдаған кезде, көңілімізді басады. Спортқа барған кезде, көп қой? Иә, спортқа барған кезде болсын, иә, өзің айтпақшы, бір жаққа бар жатқанда бір керемет әнді тыңдап аласың да, сол әннің ырғағымен баяулатып, тұңғиық әлемге бір саяхат шегіп қайтасың, иә. Ал қазір ше? Бізге хабарласқан көрермен бар екен, одан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Байланысқа шығып көрейік. Қайырлы таң. Қайырлы таң, алло, ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Мирас бауырым, қалың қалай, таң қайырлы болсын. Жақсы, шүкір, өздеріңіз қалайсыздар. Жақсы, керемет. Бүгінгі тақырыпқа алып қосарыңыз бар ма? Бүгінгі тақырыпқа алып қосарым бар, әрине, өте керемет тақырып. Енді қазіргі әндердің сөздері де, әншілері де тыңдайтын ест әншілері бар. Мысал үшін, Қуандық Рахымның әндерінің сөздері өзіме қатты ұнайды. Жаңағы мәні бар, мағынасы бар көп әндерінің. Ернар Айдардың әндерінің сөздері, әндері де жанға жақын әндері бар. Сол себепті Мұзарт тобын айтсақ болады. Сол кісілерді біздер өзіміз отбасыларымызден тыңдаймыз. Сол әндерінің ұнайды өнерлері. Енді қазіргі кезде қандай әндерге көңіліңіз толмайды? Қазіргі кезде енді көп жаңағы жастар тыңдайтын кейбір әндерге көңілім толмай жатады. Мысалы. Ал мен жаңағы мағынасы бар, және де эстрадағы, жанрдағы әндерді өзім көп тыңдаймын. Сізге негізі билейтін ән ұнай ма әлде? Бола береді. Баяу да ұнайды, билейтін да ұнайды. Жақсы, рахмет, Мирас бауырым. Көп-көп рахмет. Сонымен негізі мынау әнді қарашы, мен бірнеше ән жинақтап алып келдім өзім бота. Еріндерің балдай кыс-кыс чик-чик. Жүрегімді жалғай кыс-кыс чик-чик. Қарай берем талмай а. Сүйем сені тыңбай кыс-кыс чик-чик. Қалай? Күшті ма? Бір мысық қайтып жатқан сияқты елей. Мысықты шақырып жатқан сияқты. Осы қазір осы әуе. Әннің музыкасын тыңдап көрейікші, иә? Жандос мырза, байланысасыз ба? Осы кыс-кыс чик-а музыкасын беріңізші дәл қазір. Көрдің бе, алмастың өзі дәл қазір осы таңқабар бағдарламасында кәдімгідей арқасы қозып билеп кетті. Иә, билететін ән екен, бірақ не сөз, мағына жоқ қой мына ән. Сол музыка сондай, бірақ сөзінде бір мағына жоқ. Біз негізше қарап отырсақ, болмайтын бір әндерге билейміз бар ғой. Сол ғой, оның сөзіне мән бермейміз. Әндерге билейміз бар ғой, өзіміздің көңіл күйіміз көтереміз деп ойлаймыз ба, сөзіне мүлдем мән бермейміз. Сосын менің байқағаным, мұңлы әндер болады ғой. Жүрегім сені қалады, жаралы, ана мұна деген әндер. Сол бізде, білмеймін, байқаған көңілді әндер екен.
байқадыңдар ма? Қайғырып мысалға басқа елдерде қайғырып айтады ғой. А бізде мысалға Ләйлім деген әннің өзі билеп тұрып айтады ғой. Неге олай? Бұл негізі біз дегенше қыздан қашып кеткен, ол ауыр жаңа тағдырды көрсететін Тараз шаһардан Шымкент шаһарға дейсің ғой. А бізде секеңдік бит-бит билеп отырамыз сол әнге. Бірақ біз Алмас енді бізге бір куплетін айтып берші. Ләйлімнің қайырмасын. Тараз шаһардан Шымкент шаһарға кем болып кеттің ғой Ләйлім. Басқаны жаным. Ойнақтатып күліп айтып отырмыз. Бұл қайғырып, жылап тұрып, жүректі ұстап тұрып айтатын ән ғой. Неге қуанып кетіп отыр екен қыздар байға шықса қуанады. Жоқ, бұл бір жігіттің, бұл бір жігіттің қызға деген ән дейсің ғой, а? Жоқ, бұл бір жігіттің қызға деген махаббатын, жаңа қимастығын білдіреді ғой. Мен өзінің жағы қызының басқа бір қалаға келін болып кетіп бара жатқанын қайғырып тұрып айтатынан Тараз шаһардан Шымкент шаһарға келін болып қалай кеттің сен Ләйлім деген әнге біз секеңдеп тұрып билейміз, а? Осы бола ма мысалы? Негізі соңғы кезде осы көңілді әнді біз мықты қылып айтамыз, а? Көңілді ән кәдімгідей біздің жүрегімізден орын алады. Ал бірақ дегенмен оның сөзіне мәніне біз мүлдем мән бермейміз. Оның шығу тарихы қандай, ол қай жерден шықты, оның мақсаты қандай, әннің басы бар, ортасы бар, аяғы бар, бір этюд болу керек қой менің ойымша ән деген. Енді Шерхан, иә, қазір шоу бизнес емес, той бизнес болып кетті ғой. Барлығы сол тойда, тойға барып, ән айтып, ақша салып қайтса болды. Негізі бір жағынан да осы карантин болғаны жақсы болған сияқты. Біраз тойға кәдімгідей шектеу болып, оның үстіне қазір қайдағы жоқ. Мәні жоқ, мағынасы жоқ әндерді келеміз, тойға келіп тығамыз, келіп тығамыз. Оның үстіне әншілерді бір ән айтып кетудің орнына біз алтамыздан ақша шығарып, міне тағайт, қайдағы жоқ жан Шымкент шаһардан, Тараз шаһарға деп таңнан кешке дейін билетіп қояды ғой мысалы. Девочка из города Караганда, жымиясың мен қарағанда. Қымбат көрермендер, құлақтарыңызға алтын сырға. Ойнағандай барабанда. Девочка из города Караганда. Эй, деп билеп кететін. Мынау не сөз айтыңызшы? Қазіргі кезде әндерге орысша тексті қосып қазір білмеймін, ол тренд па, әлде ол біз халық соны талап ете ма? Әйтеуір оны 5 минут бір секундтың ішінде хит қылып жібереміз ғой. Девочка из Караганда, сосын әрі қарай қалай? Девочка из города Караганда, жымиясың мен қарағанда, сен дегенде жүрек соғат, ойнағандай барабанда. Сен дегенде жүрек соғат, ойнағандай барабанда. Бұмен не айтқысы келді? Бұмен не айтқысы келді, қымбат көрермен? Жалпы сіздердің ойларыңыз қандай осыған байланысты? Қайырлы таң! Арнамызға жаңа қосылған көрермендер. Шерхан, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Байланысқа шығайық. Алло. Сәкен мырза, қайырлы таң. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Бүгінгі таң қайырлы болсын. Сіздерге де қайырлы таң тілеймін. Құрметті Шерхан, Бота. Рахмет. Рахмет. Сонымен бүгінгі тақырыптан бұрын өзім бір тілек арнағым келіп отыр. Мынау барлық осы Қазақстан халқына еліміз аман болсын деймін. Отбасыларыңызда береке, жұмыста табысты болыңыздар. Зор денсаулық, мол бақыт тілеймін. Рахмет. Құтты болсын. Және де осы сіздерге де осы творчестволық табыс тілеймін, Шерхан, Бота. Ой, рахмет. Әрдайым жүздеріңізден күлкі кетпесін. Кәсіптеріңіз болса жоғарғалай өрлей берсін деймін. Және де басқа да тек қана әрбір күндеріңіз сәтті де күлкіге толы болсын. Рахмет. Осы қайырлы таң бағдарламасын жақсы жиі көріп жүрмін. Өте қатты ұнап жүр. Барлық осы жүргізушілерде өзіне тән бір сондай бір имидж жаңа нелері бар да, бір жүргізу мәнерлері бар да, сол барлықтарыңызға ұнайсыздар. Әрине ешкімді бөліп жармаймын енді, бірақ енді былай Шерхан шамалы жүрегіме жақынырақ естиді енді сөйлеген кезде жаңағы ше. Рахмет. Бірақ сіздерді қаттырақ жақсы көремін десеңші. Сонымен
қазіргі заманның Шерханның несі ұнайды да маған, өзім осы көбіне қайырлы таң хабарын бағдарламасын көрген кезде почему-то Шерханды көрсем ұлақ көрем да передачаны же ана кімдерді көрсем шамалы ол бүйтіп көп көрмеймін енді олай бірақ әлі осы уақытқа дейін әлі до конца ешқайсысында көрген емеспін әлі 11-ге дейін иә шатаспасам 10-ға дейін онға дейін ба иә енді жұмыс шығады не шығады мен ағашып кете берейін ба тұрған кезде 9-ға дейін көреміз да жаңа аға мен шығып кете берейін ба сәке рахмет көп көп не ғой қалай шығып кете берейін ба енді сіз бағанан бері енді мені мақтап отқаннан кейін бота екеулеріңіз сіздер енді несіздер ғой жаңағы коллектив жаңағы бір бірлеріңізге напарник ондайға қайта бір бірлеріне поддержка беріп сол ғой сөйтіп не істеу керек қой тек қана айтады ғой бірлік болса ғана тірлік болады деп иә рахмет көп көп жемеп тұрасыздар ғой енді бүгінгі тақырыпқа алып қосарыңыз бар ма ойымды енді қазіргі заманның әндеріне көңіліңіз тола ма енді қазіргі заманның әндеріне қазір жалпы мен әндерді көп тыңдамаймын бұрын былай тыңдап тұратын едім шамалы ол кезде әлде жас болдық па құлағымнан наушник түспейтін тұғын енді сіздер Бекстер Бойстың әндерін тыңдап өскен шығарсыздар иә жоқ мен жалпы көбіне қазақ әндерін қазақ эстрадасының әндерін көп тыңдаймын тұғым өйткені мен музыкадан гөрі сөзіне жақсы мән бересіз иә қандай керемет рахмет көп көп сәке сосын көңілді әуендер былайша өзіме жағады енді көбіне көңіл күйіңді көтереді ойыңды бөледі иә жүрегіме жақын дейсіз арасында әйтеуір қимылдап заряд жасап аласың дегендей жақсы көп рахмет хабарласқаныңызға рахмет тілегіңізге рахмет арнамызға енді ғана қосылған көрермендер болса таң қайырлы болсын бүгінгі біздің тақырып әннің де естісі бар сонымен қазіргі әндер қазіргі әндердің сөзі қандай мәтіні қандай әуені қандай оған мүлде мән бермей кеттік иә ең бастысы әйтеуір бізді билетсе болды бір ырғаққа салса болды қандай ән керемет сол ән керемет қол шапалақтап бірден шыға келеміз шерхан өзің айта қойшы әдетте сен қандай әндерді тыңдайсың негізі мен былай алып қарағанда негізі көп әнді тыңдамаймын өзімнің санаулы ғана әндерім бар оның үстіне кәдімгідей бір кейде көңіл күйіміз түскен кезде көңіл күйді көтеретін әндерім бар оның үстіне жаңағы кейбір сәтте бір ұйықтататын жүректі сені іздедім деп оташ сені іздеген жоқпын сен менің қасымдасың дәл бізге осы таң қауыр бағдарламасына хабарласқан көрермен бар бақытжан сонымен байланысып бәке ассалаумағалейкум таң қайырлы болсын алло ассалаумағалейкум бәке қалыңыз қалай уағалейкум ассалам аман есен жақсы қызда иә тыңдап тұрмыз өздеріңе де қайырлы таң рахмет бүгін бір үлкен жақсы тақырыпты қозғап отыр екенсіңдер айтып тастаңызшы иә әннің естісі бар естісі бар дегендей енді пайғамбар жасына қарай аяқ бастық өзім бұрындары сол мәдениет саласында қызмет еткен енді өздерің қарап отырсаңдар енді менің өз ойым мына қазіргі айтып жүрген әндер көбінесе тыңдарманның жүрегінде жадында сақталып қала бермейді иә жол ортада қалып қалады бір сәт қана айтасың әнді ертесіне ұмытып қаламын дейсіз ғой иә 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 жадыда сақталып қалмайды енді өзің қарашы біз 60-тан астық қазір шәмші ағаның әсет бейсеуовтің кеңес түйсекеев ағаларымыздың әндері қайсысын алсаң да сөзінде әйтеуір ұнап бір қайырмасын айтады кез келген қазақ бұрынғы әндерді кез келген сәтте орындап ыңылдап кете бересің иә айтып жібересің иә одан кейін мына ән орындаушының бұрын совет кеңес одағы кезінде мына мәдениет министрлігінің жанында көркемдік кеңес деген болған қандай ән орындалады қалай орындалады
сахнаға шығу мәдениеті, адам әртістің өзін-өзі қалай ұстауы, көрерменді бауыруы, соның бәрі адамға көрерменге әсер ететін нәрсе ғой. Одан кейін ән деген орындаушы жүрекке жету керек. Енді өздерің қарап отырсаңдар, біздің Роза апамыз, Бибігүл апамыздар бәрі. Менің ойымша қазіргі мына әндердің сапасыз болып бара жатқаны мына фонограмма деген бәле. Көрдіңіз бе? Әртістердің көбісі, әншілердің көбісі жанды дауыспен орындамайды. Одан кейін әлжаңа өздерін көрсетіп жатқандай секіру, билеп, оны ән айту деген, дыхание деген ол секіріп билеп айту оңай емес қой. Yeah. Сол фонограмма, көрдіңіз бе? Енді бәрі не көп-көп топырақ шашуға болмайды. Мына әсіресе әнді сөзін, мәтінін композиторлар соған мән беру керек. Ол адамға жету үшін, көрерменге жету үшін, халықтың санасында қалу үшін ана мәтінге байланысты барып ән жазылады. Мысалы, өзіміздің Кәмшағамыз ақындардың сөздерін бәрін саралап, қандай адамның жүрегіне жете ме мына сөз мәтіні, соның бәрін зерттеп барып ән жазған ғой, керемет қой. Бүкіл Қазақстан ән айтып кеткен ғой Шәмші ағамыздың әндерінде. Шәмші ағамыздың кез келген әні, сөзі, мәтіні бір құлақтың құрышын қандырады. Айтпа. Ұйықтап жатқан баланың өзі мен немерелерімді сол Шәмші ағаның әндерімен мен өзімде ән айтқан кезінде. Сол балаға, ұйықтап жылап отырған балаға сол Шәмші ағаның кез келген әнін ұлдап айтсаң, соған бала жүріп ұйықтап кетеді. Рахмет, бәке. Ау. Рахмет, бәке. Алып қосарыңызға рахмет көп-көп. Таңғы ауыр бағдарламасын күн сайын көруді ұмытпаңыз. Сонымен, Бота, негізі Шәмші атамыздың әндері қандай керемет. Нағараш, мысалы, өзіңмен арыстың, бойында таныстым, жайнаған гүлдей құрбым сен, жағада тұрдың сен, жаз едің күлкіде. Қайдасың бұл күнде сен іздеп арманым сыр бойын шарладым. Басы, ортасы, аяғы бар, керемет. Кәдімгідей құлақтың құрышын қандыратын, жүрегіңе бір керемет жылулық ұялататын. Әнмен айтпыш ма? Әнмен өзім әнге жоқпын. Қымбат көрермен, сіздердің ойларыңыз қандай болса? Бүгінгі біздің тақырып әннің де естісі бар, осыған қатысты пікірлеріңіз болса, ойларыңыз болса, бізге міндетті түрде қоңырау шалыңыз. Қайырлы болсын қымбат көрермен. Бүгінгі біздің тақырып әніңде естісі бар. Осыған қатысты ойларыңыз болса бізге қоңырау шалыңыздар. Сонымен, Боташ. Қазіргі әндерге көзқарасың қандай? Енді сіз мына көзбен қараймын, мына көзбен қараймын. Әншісіз, елдің, халықтың ықыласына бөленіп жүрген жандардың бірісіз. Осы ән таңдағанда сөз не? Әлде несіне мән бересің өзі? Сөзі болсын, әуені болсын. Әлде сен де қазіргі біздің жастарымыз сияқты айтыр, трендте болсам екен, әнім хит болсам екен, YouTube-та миллиондаған қаралым жинаса екен деген ниетпен ән шығарасың? Мен ондай негізі әншілердің қатарынан емеспін. Өзімнің жеке өзімнің тараптан айтатын болсам, мен көбінесе әннің сөзіне де, музыкасына да мән беретін адаммын. Себебі білмеймін. Осы уақытқа дейін шығарған, жазған әндерімнің барлығы өмірден алған, өзімнің мысалға бала шағама арналған әндерім бар, анама арналған әнім бар, жолдасыма арналған әндерім бар. Оны жасырмаймын, жүректен шыққан әндер. Сөздеріне мән беремін. Қазір мен саған дайындап қойдым, негізі осы сұрақты қойып қалатын шығар деп. Қайырмасын оқып берейін, иә? Бағымда қыран болшы, мен саған бағынай. Күлкіме құмар болшы, бұлақтай ағылай. Мен айтар жүрән болшы, өзіңсіз бәр уайым. Тағдырға сыңар болшы, жүрекпен сағынай. Кімді сағынып жазды? Енді Бота, әнді кімге арнап шығардың? Енді,
қалады ау деп. Алмас дей салайын. Негізі сөздеріне аса қатты көп мен білемін. Ақын мен міндет түрде жолығамыз. Карантин уақытында біз тек қана жаңағы смартфонмен, видеозвонокпен хабарласып, осылай-осылай мына жерінде түзетсеңіз аға маған ұнамай тұр. Мына сөзден кейін мына буындар кішкене артықтау сияқты, әнге келмейді деп ақылдасамыз. Ол кісі де енді менің сөзімді тыңдайды. Менімен ол кісі де ақынаға да ақылдасып, бір әннің туындауына, бір әннің жүректен шығуына екеміз екі жақтан жұмыс жасаймыз. Бір сөзбен айтқанда, бір туындымды кәдімгідей саралап, сараптап жарыққа шығарам дейсің ғой, қандай керемет, қымбат көрермен. Құрметті, енді ғана тәй-тәй басып келе жатқан өнерпаздар, сіздердің де құлақтарыңызға алтын сырға. Енді Боташ, енді былай істейікші. Мен саған қазір микрофон әкеп берем. Маған осы әнді және менің сүйікті көрермендеріме орындап берші, а? Жүрекпен сағынайын деген әнді. Ой, аяға сұрайтындарыңыз қызға екен деп жауап қалсын. Өмірде бота бәрі болу мүмкін ғой, бәрі аяғасынан. Хит болып кетуің де, трендте жүруің де аяғасынан, сондықтан осы жүрекпен сағынайын деген әніңді менің тұрақты көрермендеріме орындап берші. Орындап берейін, мархаба. Құмат көрмен, Ақбота Нұрдың орындауында керемет әнді. Сағынайын
Боташ, саған тек қана шығармашылық табыстар тілеймін. Осында есті әндер қоржыныңда көп болсын. Рахмет, деп шығып кетейін. Қандай керемет, құрмет, қошеметтеріңіз болсын, жайғасайға. Құрмет көрмен, арнамызға енді ғана қосылған көрмендер болса, таң қайырлы болсын. Бүгінгі біздің тақырып, әннің де естісі бар, есері бар. Сонымен бізге байланысқа шыққан Ұлы Дала Бекмұраты. Бір байланыс көрейік. Бекмұрат аға, ассалауму алейкум, таң қайырлы болсын, қалыңыз қалай? Қалыңыз қалай? Қалай көке? Қалай көке? Жақсы бар. Өлкеңіз қалай? Жақсы, өздеріңіз қалайсыздар, жақсы ма? Жақсымыз, иә. Бүгінгі тақырыпқа алып қосарыңыз бар ма? Ау. Бүгінгі тақырыпқа алып қосарыңыз, айтарыңыз бар ма? Бар ғой, ептіп, алдап бар. Бар болғансыңыз, бандап тұрмын ғой, хабарласып тұрмын ғой десеңші. Иә. Әніңде естісі бар, есері бар, құлақты тесері бар деген бір қазақта жақсы сөздер бар енді. Сіз анау есісі бар деп айттыңыз да, есері бар деп, мен құлағында тесері бар дайдай айтпай тұрсыздар ғой, оны біліп тұрмын мен де. Сондықтан қазір не көп әнші көп, не көп ән көп көбейіп кетті ғой, екінің бірі әнші болып кетті. Тас лақтырсаң әнші кетеді дейсіз ғой. Иә, таяқ лақтырсаң әнші кетеді, иә. Әнші де көп, ән де көп. Екінің бірі әнші қара береді, екінің бірі өнің айта береді, әйтеуір ақша табудың жолына кетті. Қазақ халқы туғаннан әнші ғой бәрі. Иә, бәрі туғаннан әнші болып кетті. Баяғыда әншідегі де сирек болушы еді, қазіргі кезде көбейіп кетті ғой. Әр аудандар, облыстық барлығы сондай болып кетті. Сондықтан енді сол енді құлақтың кесері болмас үшін әнің де бір жақсы мазмұнды, жақсы тақырыпта болғаны жақсы ғой, енді сапалы болғаны кішкене. Мен өлең айттым, мен композитор болдым, мынандай болдым, мұндай болдым деп мақтанкершілік жасағаннан гөрі кішкене әннің ішінде сапасына қараған жақсы енді. Сапалы болсын, елдің құлағына тиетіндей жақсы болсын деген сөздер ғой. Сондықтан осыны айта келе, бір дәуірдің мөлдіреген аспан едік, бәріміз бір өмір жолын бастап едік. Армандастар қайда, абзалдастар қайда, замандастар қарлығаштар қайда екен. Деп қояйық енді. Қандай керемет, аға. Қандай керемет. Қараңызшы, басы бар, ортасы бар, аяғы бар, кәдімгідей бір жүрегіңнен ұялап тұрып орын алады. Иә. Рахмет. Таң атпай көңіл күйімізді көтеріп, осындай әніңізді паш еткеніңізге көп рахмет, аман болыңыз. Біз әрі қарай жалғастырайық, құрметті көрермендер. Өздеріңіз байқап отырған боларсыздар, көріп отырған боларсыздар. Бүгінгі тақырып өте қызықты. Неше түрлі әндерді айтып жатырмыз, әндердің сөздерін айтып жатырмыз, қандай мағынасыз жоқ әндерді де айтып жатырмыз. Шерхан, Шымкенттің қыздары зың-зың-зың-зың-дың-дың-дың деген әндері бар еді. Бар ғой, мен соны дайындап келдім. Сен сұрайтын білдің ме, алдын ала бәрін. Айта ғойшы, айтшы маған. Шымкенттің қыздары зың-зың-зың, зың-зың-зың, ал Мика болса вообще дың-дың-дың. Дың-дың-дың, көздері оны дәу-дәу-дәу, дәу-дәу-дәу. Шықтым үйден формамды үтіктеп, чө, қалай, брат, ептеп, етше, бүгінгі цель қалаға шығу, арасында 4 қыз сындыру дейді. Ой, бұл. Көздері банка, прямой асанка, чө там, брат, вперед, как танка, құралай көз, қолан шаш, алма мойын, қиғаш қаз. Тында көреш, тында көреш. Шықтым үйден формамды үтіктеп, чо қалай брат, еп-теп, ет-теп, бүгінге цель қалаға шығу, арасында 3-4 қыз сындыру. Көздері банка, прямой асанка, чо там брат, дел, вперед, как танка. Оралай көз қолау шаш, алма бойын қиғаш қаз. Хопс, попс, Дженнифер Лопс, сен менің айфон мен Стив Джобс. Баланс болмаса, Mail.ru агент, сенің фигураң ат екен. Ара-бәрі Томми Джерри, кетеп бәрі Джим Керри, общение, печенье, голова окружение. Акинау, Санта-Клаус, күшті мультик, Микки Маус, арып қалдым сені мен, қайда жүрсің Доктор Хаус? Хаус. Сердце, жрек, лопата, крик, стив, комсен, лоу-кик, чебурек, любовь, махабат, шоколад, чоколад, ты моя нюша, я на брас, айрат. Э, чё там вообще, қайдан боласың? Ақтау. Ақтаудың қыздары. Таш, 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 таш. О, қалай, а? Алмасқа айтып айтпастадық, бірақ сол әңгі өзімізде секендеп кеттік қой, а? Отырмай кеттік қой, бір орында мұнда әңгі білмей. Алмасшан, ренжімеш. Қалай, отырасын? Саған айтқан сөзімді қайтып алдым. Бірақ қымбатты көрмен, тыңдап көрдіңіздер қой, а?
бір ән. Сөзіне де мән берген жоқпыз ғой? Сөзіне де мән берген жоқпыз. Әйтеуір сол әннің ұрлағына... Бочкасына билеп кете бердіге. Иә, ендеше құрметті көрермендер, біз әрі қарай әңгімемізді, керемет сұхбатымызды бейнематериалдан кейін жалғастыратын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Тіс тазалығы денсаулықтың кепілі болатын басты факторлардың бірі. Тіс пастасын біздің дәуірімізге дейін сонау ежелгі Египетте де қолданған. Ол біздің ұғымымыздағы паста емес, ұнтақталған түрлі ас тұзы, жалбыз, бұрыш және саргүлден жасалған. Ал алғашқы тіс щеткалары қазіргі бізге мәлім щеткаларда емес, мүлдем басқа түрде болған. Мысалы, шығыс халықтары ауыз қуысын тазалау және залалсыздандыру мақсатында гигиенаның барлық талабына сай ерекше тамырды пайдаланған. Тісті тазалау барысында пациенттерге екі мезгіл тазалауға ұсынамыз. Таңғы астан алдын, кешкі астан кейін. Щетка таңдауда көбінесе пациенттер тістің бағасына байланысты таңдап жатады. Ол дұрыс емес. Ол негізі тіс дәрігері тағайындау керек. Әркімнің тісінің, яғни диснасының, деп айтамыз, қызыл иегінің жағдайына байланысты. Көбінесе пациенттер қатты щетканы таңдап жатады. Ол диснаны өте қатты травма жасайды. Сондықтан орташа жұмсақ щетканы көбінесе біз кеңес береміз соны таңдауға. Тіс щеткасын барынша жиі ауыстырып тұруға тырысу керек. Тіс тазалаудың да арнайы қағидалары барын естен шығармаңыз. Тіс тазалаудың қазіргі уақытта көбінесе пациенттерді жиі кездесетіні, как обычно, тұрған кезде 15 секундтық, 20 секундтық тазалау деп айтамыз. Яғни только тек қана алдыңғы тістерді тазалау арқылы ғана тазаланады көбінесе. Ол дұрыс емес. Негізі тіс тазалауға кемінде 2 минут уақыт бөлу керек. Жоғарыдан төмен қарай тазалау керек болады барлық тістерді, яғни шайнау тістерін де тоже тазалау керек болады. Және круговой движение деп айтамыз, яғни айналдыру арқылы тоже тазалау керек болады. Ал сіз тек қана горизонтальды бағытта тазалайтын болсаңыз, қызыл иектерді травма жасаңыз, яғни жарақаттап алуыңыз мүмкін. Және де ауыз қуысын ашу арқылы ішкі беттерін тоже әр тіске өзіне арналған движение арқылы тазалау керек болады. Тіс дәрігерінің тұрақты тексерісінен кейін тісті міндетті түрде кәсіби түрде тазарту қажет. Бұл әдіс эмальге зиян келтірмей барлық артық заттарды кетіруге мүмкіндік береді. Тістерді кәсіби тазарту тістің табиғи қалпына келіп, ауыз қуысының түрлі ауруларының алдын алады. Профессионал чистканы біз жылына бір рет жасауға кеңес береміз. Ол да пациенттің өзіне байланысты. Если пациентте қандай да бір зиянды әдеттер болатын болса, я мысалға деп айтамыз, шылым шегу дейміз, қандай да басқа да бір зиянды әдеттер болатын болса, онда жылына екі рет қаралған дұрыс болады. Бізде қазақта өте жақсы мақал бар, ауру ауыз қуысынан деген. Соның өзі арқылы көп нәрсені түсінуге болады деп ойлаймын. Тісті тек сұлулықтың бір бөлшегі деп қарастыра алмаймыз. Ауыз қуысындағы бактериялар өршіп кетсе, ол ағзаға әсер етеді және асқазан ауруларын алып келуі мүмкін. Сондықтан тісіңізге күтім жасауды естен шығармағаныңыз жөн. Арнамызға енді ғана қосылған көрермендер болса, таң қайырлы болсын. Қымбатты көрермен, бүгінгі біздің тақырып, әннің де естісі бар, есері бар. Бізге міндетті түрде қоңырау шалыңыздар. Және де Инстаграм парақшасында да біз тікелей эфирде отырамыз. Сол жерге де өздеріңіздің пікірлеріңізді, ойларыңызды жазып кетіңіздер. Махаббат келіңіз. Отырайық. Қандай? Тағы бір ән бар еді ғой, мен ұмытып тұрмын. Қандай ән? Мария Магдалена. А, Мария Магдалена. Я. Міне, мен саған қазір бұрынғы әндерді оқып берейінші. Одан кейін мен саған Мария Магдаленаны оқып беремін, жақсы ма? Бұрынғы әндер, Ботажан, поэзия ретінде де оқи аласың. Қандай ырғаққа салсаң да, ол айтар ойын жоғалтпайды. Мысалы, аңсаған бақытым сияқтанып, айтуып келеді қияқтанып, жол жаққа қараймын, сен жоқсың арайлым, кешікпей келем деп ең, мен тұрмын елеңдеумен. Қандай керемет, ал қазіргіші, қазіргі әндердің айтар ойғандай екен. Мария Магдалена, ох-ох-о, талайдың арман едің, ох-ох-о, жүректің болған емі, ох-ох-о, өзіңсің жаным, жетелеп алға мені, ох-ох-о, тұратын жолдар еді, ох-ох-о, мен үшін ең әдемі, өзіңсің жаным. Мария Магдалена, ох-ох-о, тамаша таңдар еді, ох-ох-о, ғашық боп қалған едім, ох-ох-о, өзіңе жаным. Оғыншы, сен де мені ох-ох-о дейді. Енді қазір әндердің барлығы ох-ох-о, ох-ох-о, еха-ха, хи-хи-хи, да? Әйтеуір мақсат билету, секендету, е? Е, адамға ой салмау. Әйтеуір адамға ой салмайды.
қуантатын жаңалық, Ботажан. Біздің хабар арнасы, таң хабар бағдарламасын индастырумен керемет байқау, құрметті көрермен. Я құрмет көрермен, хабар арнасы, таңғы хабар бағдарламасы таланттарды іздейді. Хабарстар республикалық байқауының басты ерекшелігі онлайн форматта өтуі. Ән шырқайтын таланты жандар болса, міндетті түрде біздің бағдарламаға өздеріңіздің видеоларыңызды жіберіңіздер, сіздерді күтетін боламыз. 16 жастан жоғары болу керек, 16 жастан жоғары болу керек. Иә, оның үстіне көп жағдайда біздің таланттыларымыз ауылда ғой. Сондықтан қымбатты көрермен, тағы да құлақтарыңызға алтын сырға назарларыңыз бізде болсын. Біз таңғы бағдарламасы өнерпаздарды, таланттарды іздейді. Ол үшін өздеріңіз жайлы керемет бейнероликті жүктеп, Instagram парақшасын салып, таңғы стар хэштегін белгілеп, ән айтып, бір ән айтып, Инстаграм парақшасына жүктеңіздер, таңғы хабар хэштегін белгілеуді ұмытпаңыздар, қымбат көрермен. Біздің хабарстар хэштегі. Құрмет көрермен, байқаудың шарттары шырқын айтқандай оп оңай. Үміткер ең алдымен таңғы хабар Инстаграм парақшасына жазылып, өнерін Инстаграм желісіне жүктеу керек. Сонымен қатар ең басты ролікті жүктеген кезде хабарстар хэштегін белгілеп кетіңіз. Байқау жеңімпаздары үш номинация бойынша анықталатын болады. Дәстүрлі ән жырлар, эстрада және халық аспаптары. Оның үстіне Ботажан таңғы хабар парақшасын жазылуды ұмытпайық. Қымбат көрермен, таң хабар инста парақшасына жазылуды ұмытпаңыздар. Хабар ТВ. Біз талантты жандарды іздейміз. Таң хабар бағдарламасы талантты жандарды іздейді. Сондықтан ағайын туысқандарға жіберіңіздер. Таң хабар бағдарламасына керемет байқау жүріп жатыр деп бір ауыз айтып қойыңыздар. Видео жүктеуді ұмытпаңыздар, қымбат көрермен. Сонымен Боташ. Сонымен Шерхан, сен дайындап келген мына кішігірім неңе қарап отырмын да. Сен қазір іздей бер, ал бізге хабарласаң көрермен бар, мен байланысқа шығып көрейік. Айтуған аға, ассалаумағалейкум. Айтуған аға, алло. Ассалаумағалейкум, қалыңыз қалай? Уалейкумассалам, таң нұрлы болсын. Рахмет. Мынау Шерхан, Бота, айналайын, сендерге рахмет, осындай тақырып қозғаватсыңдар. Мен күнделікті көрем, зейнеткер адаммын. Енді жағдай былай ғой. Мына қазақта сөзі бар. Қарға мың қарқылдағанмен жаз болмайды дейді. Қаз бір қаңқылдаса жаз болады дейді. Енді біздер қарға сияқты қарқылдап жатырмыз ғой. Біздер оны қараға алып түсініп жатыр. Әне төбеде отқан төрелер осыны естімеген. Солардың қолында ғой кілттің бәрі. Соларға бір құлағына алтындырға деп бір өтініш айтайын деп едім. Осы баяғы жаңа бір көрермен айтып кетті жаңағы көркемді кеңесті. Осы нәрсені қайттан келтіру керек. Өтетін нәрсені өткізіп, өтпейтін нәрсені қалдыру керек. Ол халықты тәрбиелеу, халықты ой өрісін кеңейту. Әннің жаңағы айтып жатыр ғой, есері бар, есі бар деп. Есері бар әндердің бәрін өмірге ендірмеу керек. Менің ойым осындай, айналайын. Бақытты болыңдар. Шау маршал табыс тілеймін. Отбасыларымыз аман болсын. Қазақстан гүлдей берсін. Рахмет. Әндердің бәрін сараптап, көріп, тыңдап барып, халыққа паш еткен дұрыс деп жатыр. Оның үстіне Боташ, біздің әріптесіміз Есентемірді білесің ғой. Сол не дайындапты? Не әзірлепті бізге? Инста жаңалықта керемет жаңалықтар бар екен. Есентемірді өзің білесің, жақсы білесің, біздің енді Есентемір керемет журналист, керемет бейне материал дайындаған екен, қымбатты көрермен. Осылай сөйледі ғой. Олай болса, назарларыңыз хабар арнасы таңғы хабар бағдарламасында болсын. Арнамызға енді ғана қосылған көрермендер болса, таң қайырлы болсын. Тікелей эфирде таң хабар бағдарламасы әдеттегідей өз жұмысын әрмен қарай бастайды. Сонымен Ботажан бізде көптен күткен қонақ, әнші Аян Жорабек. Құрмет, қошеметтеріңізбен студия төріне шақырамын.
sugar da-da. Танга хабар. Я был танга разломался, а я хош келден. Олебек. Ортага шыкканда бидин түбүн сүрөтүн чыгар деп. Эле алда бар. Эре. Эрине, эрине. Мархабат. Кайгыз, мархабат. Төрсүздүкү. Танга разломасы биздики. Көңүл күйүңүз калай? Таңертең туруп кийин болгон жок па? Өтө керемет. Өтө керемет. Таңертең туруп кийин болгон жок па? Жок, эрине, кубанычтымын сиздерди көргөнүмө. Осындай үлкен бағдарламада қатысқаныма өте қуаныштымын. Енді естіп жатырмыз, біле білсек, өзіңіздің 25 авторлық әніңіз бар екен, рас па? Рас, әрине. Осы пандемия басталды, яғни осы бір жылдың ішінде жасалған. Бір жылдың ішінде? Қалай 25 авторлық ән деген? Бір жылдың ішінде? Айтшы маған. Өте көп ақпата, сіз білесіз. Көркемдік... Сон ойлап қалым менде. Көркемдік кеңестен өтті ма 25 әні? Әлде болса ол 25 әнімізді. Елдің... Ертең бізге сын келеді. Елдің қалыпында жүрген азаматтардың бірі, сіз оның үстіне бір жылдың ішінде 25 әні шығарыпсыз. Енді әлде болса ол барлық әндер әлі шыққан жоқ. Кейін жақып көреді. Бүгін бір әнін тұсауын кесеміз. Осыдан қабар бағдарымыз. Таңғы қабар бағдарымыз. Арнайы тосын сый жасап келдім сіздерге. Көп рахмет. Яғни осы бір жылдың ішінде жасалған әндер, я көптеген елімізге танымал үлкен композиторлармен жарық көрген. Біздің ұстазымыз Бағым Мұхидинова. Иә, ақбота, сіз білесіз ол кісіні. Әрине. Ол кісі маған өте көп көмектесті, көп көмек жасап жатыр. Әлі де болса, қазіргі таңда өте тығыз жұмыс жасап жатырмыз. Яғни елімізге танымал Эдуард Берғалиев ағамыз бар. Иә, иә. Ол кісі, яғни бізді сол Бағым Мұхидиновамен таныстырып, осындай творчестволық үлкен іс-шараларға бет бұрып жатырмыз. Енді өзіңіз қаншалықты әнге, әннің сөзіне, музыкасына мән бересіз? Әлі ол сізге маңызды емес пе? Ең бастысы билетсін болды. Менің ойымша мықты-мықты композиторлармен, менің ұстазым сияқты Бағым Мұхидиновамен жұмыс істеген азаматтар, әншілер жай туынды шығармай. Ол кісілер міндетті түрде әннің әнге, музыкасына да, сөзіне де аса қатты көп мән береді. Дұрыс айтасыз, мен әннің сөзіне, әніне маған өте көп мән беремін. Неге десеңіз, шынымды айтсам, менде ешқандай продюсерім жоқ, музыкалық продюсерім де қатты ондай жоқ. Бірақ барлық шешімді өзім қабылдаймын. Маған жаныма жақын дүниелерді, жақын әндерді мен айтуға тырысамын. Яғни барлығын өзім қадағалаймын. Әннің сөзін де, әнін де, ырғағына да өте көп мән беремін. Шынымды айтсам. Қазір енді көбінесе әншілеріміз бір әннің сөзіне мән бермейтін болып кетті ғой, жаңа өзіңіз есіп жатқан боларсыз, неше түрлі әндер бар, сөзіне мән бермей, мына жақта секеңдеп билеп жатырмыз қайта-қайта. Ондайға көзқарасыңыз қандай? Көзқарасым түзу, негізінде әр әннің өзінің тыңдарманы бар, егер десеңіз, мысалы қазақстанда енді шоу бизнес дейміз, той бизнес дейміз, енді той бизнес ешқашан өлмейді дейміз. Әр тойда ондай әндерге мүмкін, егер тыңдарманы болса, неге шығармасқа. Бірақ әннің сөзіне өте көп мән беру керек деп ойлаймын. Неге десеңіз, біз осы әндерімізбен, біз осы өзіміздің әнге жазылған сөздерімізбен бізге қарап өсіп келе жатқан жас өспірімдер, яғни бізден көп өте үлгі алады, тәрбие алады дегенде. Енді Айын Мырза, өзіңіз білесіз, енді уақыт шектеулі, бірақ дегенмен де сізге тек қана шығармашылық табыстар тілейміз. Бір жылда 25 емес, 50 ән жазатын күнге жетіңіз. Енді бағана өзіңіз айтып қалдыңыз. Осы бағдарламада әнімнің тұсауын кесем деп, біз соншалықты құмармыз сіздің әніңізді тыңдауға. Бұл әнді, бұл мен ең бірінші әнім жазылған. Ең бірінші әнім, иә. Осы бүгін жарық. 25 әннің ішіндегі ең бірінші әнім. Мархабат, төрледіңіз онда. Сол әнді тыңдайықшы барлығымыз. Орындап берсеңіз, біз билесек, мінекей.
Әннің атауы қандай? 25 әннің ішіндегі бірінші ән деп. Махаббат, иә? Махаббат. Мансадым, жалғыздық жанды барады өртеп шаршадым, жаным шаршадым. Бірде қуантар, бірде мұңайтар, сезімнен жаным жаңылдым, жаңылдым. Жүрегім сыздап, көңілім мұздап, сағындым, жаным сағындым. Махаббат аймалап, атымды қайталап, мен өзіңді жүремін, жүремін. Сағынып айтамын, келмейсің қайтадан. Білемін, білемін. Махаббат аймалап, атымды қайталап, күтумен өзіңді жүремін, жүремін. Сағынып айтамын, келмейсің қайтадан. Білемін, білемін. Сен нөсерін болайын, жаныңнан мені тастама, тастама. Сен аққу болсаң, айдының болайын, қимаймын сені басқаға. Махаббат аймалап, атыңды қайталап, күтумен өзіңді жүремін, жүремін. Сағынып айтамын, келмейсің қайтадан. Білемін, білемін. Күтумен өзіңді жүремін, жүремін. Сағынып айтамын, келмейсің қайтадан. Білемін, ғасыр өркенет аспаны, жастар жастар болашақтың дастаны. Үшінші мың жылдықта жарқырайды, жалындайды қазақ елінің жалындаған өнерпаздары. Қымбатты көрермен, құлақтарыңызға алтын сырға, таңқабар бағдарламасы таланттарды іздейді. Я, құрметті көрермен, Хабарстар республикалық байқауының бас ерекшелігі онлайн форматта өтуі. Ән шырқай алатын әрбір өнерпаз шалғайда жүріп, өз бейне жазбасын жеке инстаграм парақшасын жүктеп, байқауға қатыса алады. Ал бұл байқаудың шарттары оп-оңай, үміткер ең алдымен таңқы бар инстаграм парақшасына жазылып, өнерін өз инстаграм желісіне жүктеуі керек. Я, ең бастысы роликті жүктегенде Хабарстар хештегін белгілеп, әр қатысушы өзі туралы толық мағлұматты салу керек. Байқау жеңімпаздары инстаграм желісіне жүктелген роликтің лүпіл санымен әрі қазылар алқасының әділ шешімімен анықталады. Байқаудың жеңімпаздары, құрметті көрермендер, үш номинация бойынша анықталады. Дәстүрлі ән жырлар, эстрада және халық аспаптары. Конкурс туралы толығырақ таңқабар инста парақшасынан біле аласыздар. Иә. Шыққан бізге хабарласқан көрермен бар екен, бірден байланысқа шығайық. Кеттік. Дәулет мырза, қайырлы таң. Алло. Қайырлы таң. Дәулет мырза, ассаламу алейкум, таң қайырлы болсын. Әмин атаңыз бірге болсын. Өздеріңізге қайырлы таң. Рахмет. Тыңдап отырмыз. Мен Жезқазған хабарласып отырмын. Жезқазған? Аха. Мен мынау сіздердің тақырып туралы айтайын деп едім. Ол мысалы мынау өлең шығарса, мысалы сөздерін жазса, соның несі әне сол неге байланысы осы екен деймін да жаңа елеріне. Менің өзім көп өлең шығарған тұғым.
екі қалыңдат общий деп берді ғой. Сондай өзім шақта істеймін. Сол шақта наряд беріп отырып, сол дәптерден бәрі жоқ, жоғалып кетті. Сонда бажалардың бәрі айтып жүрді, жеті бажа бармыз. Дәулет, сен бұның бәрін қайтайын деп ең, берсейші андай не дегенде. А өзім ән шығаруға қолымнан келмейді, білмеймін ондай ән шығару деген. А былай домбыра, гитара, жаңа, пианино бәрін ойын. Әйтеуір өлең шығарамын дейсіз ғой. Өлең жазам дейсіз. Енді өте өкінішті, иә, дәптерлеріңіздің жоғалғаны. Соны қаққа еңбек жатыр, қаншама ішінде өлеңдер жатыр, қанша сезім бар оның ішінде. Қаншама тағдыр бар, қаншама көз жас бар дейсіз ғой әннің ішінде, иә? Иә, өзім төртінші дейтін жерде, төртінші қазір жоқ, көшіріп жүрген бүкіл халықты. Сол төртіншім туралы көп нелерім бар еді. Сол қазір қайтадан соны басып жазып жатсам, жолдасым білейінші, Дәулет, сен жынды боласың, тұрсыншы, тасташ, оның бәрін не істейсің дейді. Оның үстіне Дәулет мырза, қазіргі кезде әндердің барлығы махаббат жайлы. Сіздердің әндеріңізде бір осы махаббат тақырыбында көп шығар, иә? Махаббатым, махаббат көп, бірақ андай қыздарға емес, туған жеріме өзімнің. Ең бастысы туған жерге деген дейсіз ғой, иә? Махаббатты өз бөлінеді деп қойсаңшы, анаға деген махаббат, туған жерге деген махаббат. Сонымен енді дәптеріңізді табылуына тілектеспіз. Таң хабар бағдарламасына хабарласып тұрыңыз. Амин. Сізге тек қана шығармашылық табыстар тілейміз. Жемістеріңізді көре беріңіз осы. Мынау тұрғанда 85 алмаз еді, ал кімге? 85 карат. 85 карат. 85. Ол жігіттерге де көп рахмет айтамын. Молодец, сіздермен бірге таңғы 7-те сөзден тұрып, ойнап тұру деген андай. Ән шырқап. Әркімнің қолынан келе бермейді ондай. Көп рахмет. Рахмет. Сау болыңыз. Әйтеуір ең бастысы таңғы бағдарламасының басты мақсаты біздің көрермендеріміздің таң атпай көңіл күйін көтеру. Шерхан, негізі ән ауыр қайғыны бір сәтке ұмыттырады. Тұтанғалы тұрған жүрек отын алаулата жандырады. Арманыңды ұштап, ұшар құстай қанат бітіреді. Қысқасы, ән бар жерде сән бар, ән бар жерде мән бар. Қиялдаған ұшқыр ойын түбіне жетелеп дейсің ғой, иә? Мен өзім жолда келе жатқан кезде, немесе бір көңіл күйім болмаған кезде, табиғат аясына серуендеуге шыққан кезде, спортпен шұғылданған кезде міндетті түрде ән тыңдаймын. Өзімнің көңілімнен шығатын, жүрегіме жақын, кейде бір мотивация беретін әндерді тыңдаймын. Жігер беретін. Жігерлендіретін, маған рух беретін, көңіл күйім болмай жатқан кезде бір жылап алатын әндер болады ғой. Жүректі ауыртып, тебірентіп, бір жүректің қылын тербетіп. Бір сөзбен айтқанда, құлап барып қайта тұрдым дейсің ғой. Иә. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен бота. Жұмахмет аға, ассалаумағалейкум. Таң қайырлы болсын, қалыңыз қалай? Уағалейкум ассалам, жақсы, шүкір Аллаға шүкір. Қайырлы таң. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй жақсы. Ал көкеу, бүгінгі тақырыпқа алып қосарыңыз, айтарыңыз бар ма? Өзіңіз қандай әндер тыңдайсыз? Әндердің сөзіне мән бересіз бе? Әрине, біз енді жасымыз келіп қалған адам ғой, 60-тан асқанбыз. Біз енді өздерің айтып отырған бұрынғы заманның әндерін ұнатып қалған адамдарымыз ғой. Анау жалпы бүгінгі тақырыпқа байланысты айтайын деген. Енді ән көп қой қазір, ән де көп, әнші де көп. Бірақ маған бір көңіліме қонбайтыны. Көңілді әндер ұнайды. Кейінгі әндердің барлығы бір жылаңқы әндер көбейіп кетті, жылап айтатын әндер көбейіп кетті. Жаңағына жүргізуші айтып отыр ғой, рухты көтеретін әндер деп, рухты көтеретін әндер жоқтың қасы. Ол бір патриоттық әндер шығатын шығар енді, бірақ оны ешкім насихаттап жатқан жоқ. Мысалы, сіздердің біраз уақыт көріп отырмын, бір сағаттай. Айтасыздар сол патриоттық әндер, анау бірақ бір ән берген жоқсыздар ғой әлі. Сол бір рухты түсіретін, бір жылаңқы, бір қазіргі ұлда қызда бір жылап айтатын, махаббат айтса да жылап айтады. Жылаңқы әндер көбейіп кетті. Махаббат айтса да жылап айтады. Сол жылаңқы әндер көбейіп кетті да. Е, жылайтын әнді көңілді қылып қалай айтасың? Сол сияқты ғой. Мысалы, Тараз шаһардан Шымкент шаһарға келін болып қалай кеттің, Ләйлім деген ән өте баяу жүрекпен айтатын әнді, мысалға оған біз секеңдеп билейміз. Дикс-дикс. Сол енді бүгінгі күні әндердің өзі не жылап айтады, не жаңағы тойда билеп айтатын ән болып қалды ғой. Ешқандай мағынасы жоқ. Енді мен ойлаймын, бұл енді
неге байланысты, осы заманға байланыс шығарды білейм. Мысалы, көрерменнің талғамы сондай болып кетті дейсіз ғой, әлде өнерпаздардың? Жоқ, ол мәселе мынада болып тұр да. Бұрын, мысалы, кешегі партияның кезінде бұл әнде, телевидениеде бәрі идеология болатын, бұл тәрбие болатын да. Мысалы, ән болса, осы әнмен жастар тәрбиелеу мақсатында әндер шығарылатын. Ал бүгінгі күні жастарға не керек, сол басымды қойып кетті да. Жастар осын жақсы көреді деп солардың жетегінде әнде шығады. Я, мысалы, алып қарайық, мысалы, сіздер жүргізіп отырсыздар ғой. Енді сол бұрынғы кездегі анау Ақтөлеу аға менен Жәнібек Кәрімовтың сұхбатын бір тауып архивтен қарап көріңіздерші, сол кісілер қалай жүргізген, қалай сөйлеген. Сосын бүгінгі өздеріңіздің жүргізіп отырғандарыңызды қараңыздар. Арасы жер мен көктей. Яғни сіздер де бүгінгі күнге байланысты осылай жүргізгеніміз көрерменге ұнайды ау, осымен рейтингті көтереміз ау деген мағынада осылай жүргізіп отырсыздар. Әнде солай да, сондықтан бүгінгі жас әншілерге, композиторға кінә қоюды мен өзім кінә қоймас едім. Біз түбегейлі кінә қойып жатқан жоқпыз. Дегенмен де енді қазіргі әндердің мәтіні мүлдем басқаша. Бұрынғымен келмейді. Ал бұрынғы әндерді тыңдасаң, кәдімгідей бір құлақтың құрышын қандырады, жүрегіңе бір жылулық ұялататын әндер көп еді. Ал қазір олар енді жоқтың қасы. Көбінесе тақырып махаббат аясында болып кетті. Махаббат аясында болмаса да, неше түрлі жаңағы шетелдің сөздерін қосып, араластырып, бір хит жазамыз, хит шығарамыз деп ойлайды. Сонымен рахмет көп-көп хабарласқаныңызға. Пікір білдіргеніңізге көп-көп рахмет. Құрметті көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар, ал бізде жарнама. Бар бағдарламасы Хабарстар республикалық ән байқауын жариялайды. Байқаудың мақсаты тума таланттарға қолдау көрсету. Қатысушы ең алдымен Хабар ТВ және Таңғы Хабар Инстаграм парақшаларына жазылуы тиіс. Өнерін өз парақшасына жүктеп, Хабарстар хэштегін белгілеп салуы қажет. Байқаудың ережесі Хабар ТВ және Таңғы Хабар парақшаларында. Боташ, бізге хабарласқан көрермен бар, бір байланысқа шығып көрейік. Түркістан облысы Пердеш апамыз хабарласып тұр екен. Пердеш апа, ассалаумағалейкум, қалыңыз қалай? Қайырлы таң. Иә, жақсы, айналайын. Көңіл күйіңіз қалай? Апа, біз жетіден бері қарап отырмыз, енді сендердің өлеңдеріңді неғылып, бір өзімнің бұрынғы студенттік кездерімдегі бір өлеңдерімді еске алып, бір жанды дауыспен сендерге айтып берейін, соның сөзінен ақ мен былай неғымаяқ өздерің түсінеді ау деп ойлап тұрмын. Айтып беріңізші. Махаббат. Махаббат туралы еще. 70-ші жылдары шыққан өлең бұл. Біздің ең жақсы не өлеңдеріміздің бірі. Шымкенттің қаласы, жастардың саясы, екіміз қыдырған көшеге қарашы, тұраны асқақтап, таулары еңселі, сол жерден өткенде еске алам мені сені. Сол жерден өткенде еске алам мені сені. Осындай мағыналы өлеңдер айту керек қой деп ойлаймын. Қандай керемет апау. Иә. Осы ән арқылы жастық шағыңыз бір еске түскен шығар, иә? Иә, еске түсіріп қой, соны кейін айтып отырғаным. Ал қазіргі әндерге көңіліңіз тола ма осы? Енді тойға барсақ, ойнаймыз ғой әйтеуір, музыка қойған екен әйтеуір ойнаймыз енді. Мен енді көбінесе мына Төреғалидің өлеңдеріне ойнағанды жақсы көрем. Әйтеуір тойға барсақ, той иелерінің Төреғалидің өлеңін қойындашы, мен соған билейші деп тұрам ғой енді, арқам қосып. Рахмет апау, хабарласқаныңызға. Мұнда бір рахмет. Ауырмаңыз, сырқамаңыз. Жақсы, сау болыңдар. Рахмет көп. Шерхан, ойлаймын да, халық әндерін айтшы. Ой, бұл. Абай атамыздың әндері қандай еді? Қандай шіркін ай, а? Бір. Осы. Бұрын енді апаларымыз бұрынғы әндерін жас шақтарын есіне алып, айтып жатыр, отырсырда айтады. Қазіргі жастар болса, кейін қартайғанда мына әндерді қалай айтады? Сөзің шын. Пақ-пақ, шіркін-шіркін. Судың бойында, сенің ойында менің жаңағы іздерім. Бірдеңеңді алып кетті, махаббат жүрегімді саған дауа еттің, менен көрі сен анаған бардың, оған бармай маған хабарластың деп. Қалай айтады кемесін ойлап тұрмын? Мәні жоқ әндер көбейіп кетті. Біздің абай аталарымыздың әндері қандай ту бір шіркін, бір саяхат жасап қайтайықшы, боташ, енді сіз әншісіз ғой. Қазір айтамыз, енді бізге хабарласқа көрермен бар екен. Жақсы, бір байланысқа шығайық.
Бағмапай, Нұрсұлтан қаласынан бізге хабарласып тұр екен. Бағмапай. Кімде тұрмыз? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Таң қайырлы болсын, қалыңыз қалай? Қайырлы таң барлықтарыңызға. Ақбота және Шерхан, сіздерді қатты жақсы көремін, жақсы сүйіп тыңдаймын. Рахмет. Ақбота, сіздің әніңізді жақсы тыңдаймын, сүйіп тыңдаймын. Өте керемет. Тағы бір кішкене тақырыптан бір ауытқығым келіп тұр. Мен әсіресе Шерхан туралы айтқым келіп тұр. Көріп қалғаннан кейін айтып кеткім келіп тұр шыны керек. Осы Сакура киносын осы маңқа үшін көрдім. Тамаша, тамаша. Рөлді керемет сомдаған, иә? Иә, иә, керемет. Тек қана маңқа үшін көрдім деп 100% айта аламын. Өте керемет ойнадыңыз. Енді айта алмаймын, артқан шеберлік, енді сұмдық, кереметсіз. Біз сізді жақсы көреміз. Шерхан деп атыңызды да білмейді екен, маңқа-маңқа деп өтіп қағамыз енді әйбетпен. Және де қазіргі әндерге ешқандай да көңілім толмайды. Жастардың орындаған әндеріне өте мағынасы жоқ, мәні жоқ. Кішкене менің осы айтатын бір пікірім, осы күнгі жаңағы сол әнді жазып беретін композиторларыма, сөзін жазатын ақындарға айтатыным, кішкене мынау бізден кейінде, мен енді орта буынмын, жаста емеспін, кәрде емеспін, орта буынмын, бірақ та енді артымыздан естіп жатқан жастарға кішкене мағынасы, мәні бар, кішкене бір сөзін түсінетін ақындарға айтатыным, сондай сөзін түсінетін, мағынасы бар, ой салатын, кейінгі сол жастардың да үлкейгенде естерінде қалатындай бір өлең жазсаңыздар екен деген ұсынысым, енді пікірім бар былай айтқанда. Жалпы, енді жалпы бұрынғы апаларымыз тыңдаймыз, Ақботаны, Мадина Садуақасова, көп қой енді айта берсеңіз керемет, буындардан да бар. Және де мен бір сұрағым келіп тұрғаны, Шерхан айтыңызшы, осы Сакураны тағы жалғасы бола ма, болмай ма? Енді ол алдағы уақытта хабар арнасы тапсырыс берсе болуы мүмкін, болмауы да мүмкін, енді ол халықтың сұранысына байланысты. Егер де болатын болса, біз қуанамыз, асыға күтеміз. Енді үшінші сезонда маңқа, екінші сезонда өліп қалды ғой. Үшінші сезонда болса, маңқа болмаса... Қалай болады? Қалай болады? Көре алмаймын. Көргім келмейді, көргім келмейді. Көргім келмейді. Маңқа болмаса, онда мен көрмеймін. Енді ол... Уақыт еншісінде бұйырса болып қалар. Сөздің енді асығы ғой, ұнаған кейіпкерді айту әр адамның өзінің құқығы ғой былай айтқанда. Рахмет. Көп рахмет. Керемет ойнап шықтыңыз. Ақбота, сізге тілерім, ана бақытын тілеймін. Жүзіңіз әрдайым осындай жарқын болсын. Рахмет. Аха, осы өте-өте жақсы көрем. Өмірде сіздермен бір кездессем, бір фотоға түсем деп ойлаймын. Міндетті түрде, міндетті түрде. Көп рахмет сізге, аман болыңыз. Рахмет, күндеріңізге сәттілік тілеймін. Ауырмаңыздар, аман болыңыздар. Рахмет. Шерхан, қарашы, сенің неше түрлі жан-жақты өнеріңді бағалайтын осында керемет адамдар барын, өте қуаныштымын. Негізі біздің Шерхан өте талантты, жан-жақты азаматтың бірі. Сен еңбегіңді бағалап, көрермен сізге хабарласып жатыр. Қуаныштымын негізі. Рахмет. Жұмысыңа тек қана сәттілік тілеймін. Рахмет. Мен де өзім осындай әріптеспен жұмыс істегеніме өте қуаныштымын. Рахмет. Сонымен тақырыпқа қайта оралайық. Шерхан, мен негізі мақтап едім, бір түрлі ұялып қалды ғой. Енді өмірде өзім ұялшақтаумын негізінен. Бұл енді оның үстінен осындай жақсы пікір естіп жатқан кезде одан самайын қызарып, бозарып кетемін. Білеміз енді. Негізі мен өмірде қой аузынан шөп алмайтын момақанмын ғой. Жақсы, қымбат көрермен, бүгінгі біздің тақырып. Ойбай, қандай. Ұялғам соншалық бүгінгі тақырыпты ұмытып қалдым ғой. Әннің Шерхан. Бәрі қалжың, қымбат көрме. Бүгінгі біздің тақырып әннің де естісі бар, есері бар. Осыған қатысты ойларыңыз болса, бізге қоңырау шалыңыздар. Инста парақшамызда біз тікелей эфирде отырамыз. Сол жерге де өздеріңіздің алып қосар ойларыңыз болса, міндеттерді жазып кетіңіздер, біз міндеттерді оқимыз. Сонымен Шерхан бізге хабарласқан көрермен бар екен. Байланысқа шығайық. Жанр ханым Түркістан облысы. Қайырлы таң. Алло! Жанр ханым, сәлеметсіз бе, таң қайырлы болсын, қалыңыз қалай? Жақсы, сөздеріңіз қалайды. Жақсы, тыңдап отырмыз? Мен мұна тақырыпқа бір күшті әнімді айтқым келіп тұр.
Баяғыда бізде музыка сабағында айтушы еді апаймыз. Тоқтар Теріковпен кім? Әйелі кенчек мәтімі? Бейбіт. Сидуалиева. А, иә. Екеуінің ана бір өлеңдері бар ба? Қарашы бізге назана, бізге мазана, жадырап жүрелік, біздерге көлелік, онсызда. Осы өлеңнің әні маған мағынасы қатты ұнайды. Ақ тілек деген әндері де бар. Көркем қан, көктем қандай, шырайлы шығулалы. Бұл әнші? Иә, иә, ұнайды бұл да. Тоқтар ағамыздың әндері ұнайды дейсіз ғой, иә? Жоқ, әндері емес, именно сол әні ұнайды да, баяғыда мектепте апайымыз айтушы еді. Қазылық ауданнан хабарластым, есімім Жаннат, Фарида деген апай беруші еді музыкадан. Сол апай күшті айтып беруші еді. Сол әні қатты ұнайды да маған. Рахмет, онда алдағы уақытта 85 караттың репертуарында осы ән болса, сізге міндетті түрде шырқап береді. Міндетті түрде шырқайтын болады. Рахмет көп-көп. Хабарласқаныңыз жайына рахмет. Сонымен, Боташ, Абай атамыздың әндеріне бір саяхат жасап қойтайықшы. Осындай есті әндерімізді бір... Құмарланып, орындайықшы ол. Орындайық, желсіз түнде жарғай әніне саяхат жасап қойтайық. Желсіз түнде жарғай, сәулесі суда дірілдеп, ауладан жана терең сай, тасыған өзен көрілде. Қандай тамаша. Қандай керемет. Әні де, сөзі де үйлесім тауып тұр. Қазіргі әндерше, Ботажан, бізге хабарласқан көрермен бар. Бір байланысқа шық көрекші. Сапаркүл апа, Түркістан облысы апау, қалыңыз қалай? Таң қайырлы болсын. Жақсы, Аллаға шүкір, қалайсыңдар. Жақсы, апа. Жағдайларың жақсы ма? Жақсы, ауырмай, сырқамай, бай, бақуатсыз ба? Жақсы, өтін айналайын. Әрдайым жолдарың ашық болсын, түйіндерімді Алла шешіп, мақсатларыңа жетелеріңдер. Киноға бір керемет түскесін айналайын. Рахмет. Құда қаласа, менің ненерем бар. Сол сен сияқты үлкен осы Қазақстанның бір азаматы болсын. Аумин. Бота мынау жүзін қандай жарқырап бір айналайын. Рахмет. Мынау көрген адам екеуімді іштей жемей тояды. Менді айтайын деген едім ешкі өлеңдердің біреуін. Мархабат. Олама бір көпірлетін айтып. Әрине, сіз үшін бәрі болады. Баяғыда біздің уағымызда сәулемай, сағынсаң мені сәулемай, жолдарман таныс жүрегейсің, сонда сен мені әрдайым, есіңе алып білгейсің, түнде сен жүрсен көшеде, шамдарға жанған қарарсың. Есіңе мені алғайсың. Сіз білмей қалғаның ше, ятай-ятай. Иә, білмей қалдым, ақыр жағым. Ал мына мерейлерің үштен болсын, мен мына таң қабарды үзбей қараймын, пастыәліне ызбандап тұрып сендермен сөйлесетін Сапаркүл апаларыңмын, Махамбет ауылынанмын. Рахмет, Сапаркүл. Жүздерім жарық болсын. Келесі жыл осы әнді жақтап беретін. Қазақстанның осы қабарын өте жақсы көреміз. Рахмет, 3 сағат берсеңдер де, біз ойлаймыз 4 сағат, 5 сағат берсекен деп. Мынау қабарларың өте жақсы, тиянақты, күлкілі, азанда көзіміз аша саманан күлкіменен жаңағы 3 сағаттарыңды өткіземіз. Бақытты болыңдар. Рахмет, Сапаркүл апа. Әрдайым биіктен көріне беріңдер. Аумин.
Рахмет көп көп. Рахмет. Хабарласқаныңызға көп көп рахмет. Ауырмаңыз, сырқамаңыз, бай бақуатты болыңыз. Осылай таң хабар бағдарламасына күн сайын хабарласуды ұмытпаңыз. Ел мен жағы, мені жұп шағым келіп жатыр. Бір қалған орын деп берейін. Мархабат. Айтайыншы. Мархабат. Қымбат көрермен, Ақбота Нұрдың орындауындағы керемет әнді қабыл алыңыздар. Енді Ассалаумағалейкүм, ағаларым бүлдірген. Жібек пен қайырған жағаларын бүлдірген. Сіздер ғарнап ағайын, өлең айтсам бүлдірген. Жаңылдырмас сөзім дау бабаларым бүлдірген. Ух, пах, шіркін, япырмай, Ақбота, қандай керемет, қандай шеберлік, қандай орындау, Ботажан. Саған тек қана шығармашылық табыстар тілейм. Осында есті әндерің көп болсын шөтініш. Бізге байланысқа шыққан көрмен бар, ә? Байланысқа шығай. Берік Мұрза, ассалам ағалекім. Кім сәлем десі отыр? Қалдарыңыз қалай? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Алейкум ассалам. Ассалам алейкум, Берік Мұрза. Қалыңыз қалаймасыз ба? Ал, ассалам алейкум, Шерхан Боса. Ау, ағалейкум ассалам. Саламатсыз ба? Ал, енді Боса. Ау. Ау, аға. Аға. Тыңдап отырмыз, сізді айта беріңіз. Боса, енді тұрай-тұрай әдемі болсың. Көз тимесін. Әдемі болсын деген. Аға, не болып кетті? Бұрын қандай еді, Берік Мырза. Күннен күнге әдемі болып барасың, көз тимесін дей. Рахмет, рахмет. Енді менің қасымда отырған қыздардың бәрі шайнап құлбырып отырады ғой. Көз тимесін. Шоштыңыз ба, аға? Отбасың бар ма, аман есен болсын. Рахмет. Рахмет, рахмет. Балашағың аман болсын. Балашағың аман болсын, рахмет. Жақсы. Күйің не жұмыс істейді? Күйім? Тұрмысқа шығайын десем, жігіт таппайатыр мағау. Берік Мырза, бүгінгі біздің тақырып. Оң жақта отырып қалдым. Әннің де естісі бар, есері бар, осыған қатысты не айтасыз? Жоқ. Аға, мен танысқысы кеп хабарласып тұрған сияқты ғой. Жоқ. Ойыңыздың бәрі мен болып кеттім ба? Аға, қалыңдағы 10 миллион сразу айтайын. Ойым сенде емес, просто жақсы тілек айтып атқаным ғой сенің отбасыңа, өзіңе. Шынайы көңіліңізге, пікіріңізге көп-көп рахмет. Аха, сол енді айбетті не бір көз тимейтін алқа тағы басы, көз тимейтін алқа. Жаным, аға, рахмет. Рахмет, шынайы көңіліңізге. Тұға болады ғой, тұға. Аятыл күрсін жазып, ана нен ішіне сақ қоятын бұрынғы ескі қыздар болады ғой бір көкірегіне тағы болатын. Иә. Соны тағы бас ішіне көрсетпей. Рахмет. Рахмет. Мен үшін уайымдап, алаңдап осындай. Біреудің көзі жақсы, біреудің сөзі жақсы. Сен күйеуің жоқ па не шынымен? Не болды аға, мен тұрмысқа бергіңіз келіп тұр ма? Жоқ, күйеуің бар болса бірден айтайын деп, тілек айтайын деп. Маған айта беріңізші аға. Жоқ, күйеуің болса екеуің бақытты бол деп айтайын деп жатырмын ғой. Жоқ, тұрмысқа шығам ғой аға әлі. Уақыт жоқ, жұмыспен. Онда бір жақсы жігіт. Жақсы жігіт кездессін. Амин. Бір жақсы жігіт кездессін. Әдемі, иман жүзді, салихалы, сұңғақты, ер мінезді, тамаша қазақ жігіті. Басқа халықтың керегі жоқ, тек қана қазақ. Дұрыс айтасыз. Амин, амин, ағау. Жолсын, жолсын. Шерханға да айтарым бір тамаша иман жүзді қыз кездессін. Амин. Рахмет көп. Рахмет, ағау. Шынайы көңіліңізге. Басқа айтарым жоқ, жұмысқа кетіп тұрасын, айбетпендер. Жаным. Рахмет көп-көп. Ағау, шынайы пікіріңізге, көңіліңізге мыңда бір рахмет. Ауырмаңыз, сырқамаңыз, бай бақуатты болыңыз. Сонымен
Әдемі, ақ тілек, батасын айтқаннан кейін. Ең бастысы шынайы. Одан сайын құлдырып кеткен сияқтымын негізі. Айтпа, қызарып, бозарып. Сонымен қымбат көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар. Таң хабар бағдарламасы әрқашанда қосулы болсын, ал бізде бейне материал. Әннің естісі бар, есері бар, тыңдаушының көңілін кесері бар, ақылдының сөзінде ойлы күйді тыңдағанда көңілдің өсері бар. Я, құрметті көрермен, бұны неге айтты демеңіздер, бүгінгі тақырыпқа сәйкес жастардың ой пікірін білейік. Еліміздің жастары қандай ән тыңдап жүр, және біз жасырған есті де ескі әндерді табала ма? Ендеше назар бізде. Қазір қандай әндер тыңдайсыз? Әртүрлі бір. Нақты? Қазақша да бар, шетелі бар. Қазақтарына кімді тыңдайсыз? Көбісі Алтынай Жорабаева, Қарақаттың әндері күшті. Жауап бермей ақ қояйыншы, ренжімесе. Мұнда ән тыңдамайсыз ба? Жоқ, уақыт жоқ ән тыңдамайсыз. Қазір бізде енді көптеген әншілер көп пайда болды, көптеген шығып жатыр. Біреуінің атын білесің, біреуінің атын білмейсің. Заманауи қазіргі әндер тыңдайсыздар ма негізі өздеріңіз? Немесе? Көп тыңдаймыз енді беріп жатса деген. Әлгі айтады ғой. Нақты кімді тыңдайсыздар? Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын деп екі сөзді негірге де айтқызып қояды соны. Қандай әндерді енді Қарақаттың әндерін тыңдаймыз. Содан кейін Мадина Садвақасованың әндерін тыңдаймыз. Қазақша өлеңдер тыңдамайсыздар ма? Мүлде тыңдамайсыздар ма? Қайрат Нұртас танисыз ба? Жоқ. Кімнің орындауында? Ескендір Хасанғалиев. Өзіміздің әнұран, әртүрлі сондай рух беретін қазақи жақсы көремін. Алашұлының өлеңдерін дейсіз ғой. Қазақпын, мен қазақтың қуандығы рахым, иә. Ал қазіргі заманауи шығып жатқан қазақ өнерпаздарының әуендерін тыңдайсыз ба? Енді мен кез келген радионы қосам да тек қазақша тыңдаймын. Тек қазақша тыңдайсыз, иә. Ескі өлеңдерден ше? Ескі өлеңдерді көп тыңдалмаймыз. Себебі қазір қоймайды ғой, айтпайды. Ендеше мен қояйын сізге, таба алдым екенсіз, бір рет байқап көрейік, мұқият тыңдаңыз. Халық ханы Дмитрий Шамшинов ғой. Мынау кинодан өлең ғой, әлгі Шәкен Аймановтың киносынан айтады. Молдабай деген әуен. Иә. Енді екіншісін тыңдаңыздар, мұқият. Сіздер бұның барлығын білесіздер негізі. Ол қызбек қой. Аха, дұрыстап дейміз, әуеннің аты қандай? Әуеннің аты есіме түсіп кетіп қалған ғой. Ну, Гакку. Гакку, дұрыс. Есіңіз бар ма бұл? Ескі әуен. Махаббат станциясы. Махаббат бекеті, иә, дұрыс. Онда нанды дес бар. Біліп тұрсыз ба? Кафе алып берсе? Жоқ. Неге? Менің атым Қожа. Айдар. Айдар киносы ма? Жасыл кілем өрнек деген. Тақи алып берсе. Тақи алып берсе. Қай тілде айтып жатыр? Қазақшаға келет, бірақ түсініксіз. Бірақ қазақшаға келет, бірақ түсініксіз, иә? Қазақша ең алғаш тыңдаған кезде бізде жаңа көрермендеріміз қытайша, немесе ағылшынша деп ойлап, сізде де сондай ой болды ма? Иә, ағылшыншаға. Енді еліктейді ғой қазір жастар көбіне, ағылшынға еліктейді, басқа корейске еліктейді. Тек қазақ емес. Негізінде қазақи рухты өлеңдер көп болсын деп өзім тілеймін. Құлақтан кіріп бойдалар, әсем ән мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең, менше сүй. Иә, әнді сүйсең, менше сүй. Тыңдарманға тосқауыл бола алмаймыз әрине, бірақ та сүйсініп тыңдар, есті әндеріміз көп болсын ләйім. Сіне бізге байланысқа шыққан көрермен бар екен. Гүлнар ханым, сәлеметсіз бе, таң қайырлы болсын, қалыңыз қалай?
сәлеметсіздер ме? Ассалауму алейкум, менің хабарым. Уағалейкум ассалам, сізді сағындық қой, қашан хабарласа дегенде. Уағалейкум, хабарым ау, қуаныш сыйлап жүрген хабарым ау. Тоф, керемет. Қуаныш сыйлайды ғой жүрегіме. Жүздеріңнен кетпесін жау күлкілерің, қадам аяу гүл жалсын алтындарым. Ән саламын хабарым деп, қуанамын хабарым деп, хабар менің алтындарым, жарқындарым, асылдарым, қайдасыңдар жандарыңда. Қашан мен отырады екем, айтыңдарсыз, айтыңдарсыз. Ал енді бүгінгі әннің есіпте бар, есерде бар дейді. Әнді... Құрметті тұрмыз. Құрметті тұрмыз, Гүлнар ханым. Әннің есіпте бар, есерде бар дейді. Әнді шешен мен шеші деп құмартқан айтыңдар. Сол әннің жаза білет, бұрынғы менің апамынан бір өлең айтатын. Құйы қойған қызымай, қызы қойған қызымай. Аман келсін әскерден балаларым дедім аяй. Қойып қойған қымызым, қызып қойған қызығым ай. Ұнарыма өрістен қияласың қыздарым ай. Аштарым, мен өзім шағымды әңдіктіңші өздәрімді. Мен өзім жазам, өзім ән айтам, өзім дауысын өзім өзім, өзім продюсермен, өзім дұрыс әнсімен өзім өзім. Керемет! Бір сөзбен айтқанда әмбебап дейсіз ғой, а? Аңқау керім. Қазағымның қызымын атым Гүлнар. Нәрімін мен гүлдім де да, нарымын мен қазағымының. Қайтпас қайсар жамандығым, жасыратым жақсылығым, асыратым Гүлнарымын, қазағымның, ұржарымның жер жанаты, ұржарымның қызыл тудың тарғылатай. Бүктерімде қызыл тудың қызымы мен ақын қызы, дара қызы, дана қызы, шығыстың ау, шәйірімін, шардың аяу, шарайнасы. Найман мұрым, малты өлмін, Жұмағали, Гүлнарамын, кәрімтегі, әле білсең, елімде. Рахмет, Гүлнар ханым. Рахмет. Не деген әндер, не деген орындау. Тамаша. Рахмет, көп-көп. Рахмет. Хабарласқаныңызға мың да бір рахмет. Шерхан, жағада бер бір өзінің өнерін көрсеткісі кеп, ән айтқысы кеп, шабыттан отыр. Ана туралы жырды айтайық деп, ұсыныс тастаған өзің едің ғой. Жаңа сенің сөзіңді бөліп тастадым, ренжімесең енді мархабат. Қандай керемет, Ахмет көрмен, менің әріптесім Ақбота Нұр Пірназарова. Ана жайлы ән шырқамақ, назарларыңыз бізде болсын. Сонымен? Мен бе, сен бе? Сіз? Бірге. Бірге. Әлемнің жарығын сыйладың сен маған. Даланың әр гүлін жинадың сен маған. Сен бердің құстардың қанатын самғаған. Балалы құштарым өзіңе арналған. Әлдейлі баялап өсірген жемесің. Самал жел саябақ құшағың мен үшін. Есейіп кетсем де мен саған сәбимін. Көңіліңді көктемде өзіңнен танимын. Есейіп кетсем де мен саған сәбимін. Көңілімді көктемде көзіңнен танимын. Ана туралы әндер, ана туралы жырлар ешқашан ескірмейтін әндер ғой. Өмір ғой бұл бәрі де жарасымды, қуанасың кейде-кейде баласынды, сағынасың ауылды достарыңды, сағынғандай бейне бір анашыңды дейді, Қоташан.
Сонымен бізге хабарласқан көрмен бар, бота бір байланысқа шық көрейік. Серік аға, ассаламу алейкум. Ауыңыз қалай? Ауырып тұрған тамақпен ән айтқан күшті екен. Саламатсыз ба, қайырлы таң. Саламатсыздар ма, балалар. Бүгінгі қойып жатқан тақырыптар өте орынды. Екеуін бәншісіңдер, кереметсіңдер, айтар жоқ. Рахмет. Мен сол әннің қарап отырып, расып қазіргі әндер бар ғой, бірақ бұрынғы әндерге жетпейді. Көп тақырыпты қамтымайды. Мысалы үшін бұрын біздің бала кезімізде әрбір мамандыққа жеке-жеке әндер болып жүрді. Менің есіме сіздер айтқаннан кейін түсіп отырмын. Мысалы үшін тракторшы қыз, шофер әні, қойшының әні, сауыншы Майра жеңгей деген сол әндерді сағына-сағына есіме аламын. Шаш тағашшылар әні деген әндер болған. Қазір сондай әндер жоқ, өкінішті. Әннің естісінде бар, есерде бар дейді. Тіпті кейбіреулер эфирге шығып алады да сол есері екенін көрсетіп отырады. Ыңғайсыз ақ соларды тыңдап отырғанда. Ал енді сендерге айтарым, өте жақсы жақсы тақырыпты қозғап жатырсыңдар. Мен сендердің естерін, сендер білмейсіңдер енді ол әнді. Мен дауысым келмейді, сонда да мөлшерін айтып кетейін. Сол тракторшы қыз деген ән болған. Кезінде әкем айтып отырушы еді. Менің өзім 65-мін қазір. Енді сол әнді айтып өтейін. Таңбіліне тіректерге бір қарындас отырды. Жылым бауыр, сүйек ауыр, алыбына дей жосылды. Рахмет. Көп рахмет. Кереметен. Қандай керемет. Хабарласқаныңызға мыңда бір рахмет. Бай бақуатты болыңыз. Күн сайын осылай таң хабар бағдарламасына хабарласуды ұмытпаңыз. Сонымен, бота, менде бір керемет ән бар. Мен қазақ қыздарына қайран қалам. Мен қазақ қыздарына қайран қалам. Жанары жаны жаздай жайраңдаған. Қыз өссе елдің көркі деген сөзді қапсыз қалай айтқан қайран бабам. Қыз өссе елдің көркі деген сөзді қапсыз қалай айтқан қайран бабам. Намыстан бермеу үшін жатқан қолдан арулар аз болды ма атқа қонған. Көңілде қалған сыз бар, өткен күннен өмірде қалған із бар ақтабаннан. Көңілде қалған сыз бар, өткен күннен өмірде қалған із бар ақтабаннан дейді. Қандай керемет. Мәні бар, мағынасы бар. Қазіргі кезде қымбат көрермен осындай есті әндерімізді қайтадан жарыққа шығарып, ал мәні жоқ, мағынасы жоқ ессіз әндерімізді шаң басып қалуына мен бірден бір тілекшімін. Шерхан, бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа шығайық. Жақсы. Меруерт ханым. Меруерт ханым, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Қайырлы таң. Амансыңдар ма? Саламатсыз ба? Амансыңдар ма, балаларым, бота менен. Жаңа Шерхан бе, жүргізіп тұрған жүргізушілер. Қайырлы таң. Енді мен жаңа бір шамалы замечанием бар, музыканттарға шамалы бір ақыл айтайын деп едім музыканттарға. Ана, домбырада таланты бар екен, домбырада да ойнайды екен анау. Солист тұр ғой алдындағы, мына бала, міне, о музыканттан. Естіп тұрсың ба, музыкант қабыр. Естіп тұр, есім Алмас. Аты кім екен, ай бала? Алмас, Алмас, Алмас. Алмас? Аха. Ай, Алмас балам, дауысың чота жаңағы, не, айтайын деген ақылым мен енді. Ана, андағыдан бір күн бұрын ба, репетиция жасау керек музыканттарға. Өнерлерің негіз ана, гитарада тұрғанда, ударникте тұрғанда, бәрің, өнерлерің жақсы, ал, Алмас. Айналай, сен репетиция жасап алу керек. Домбырада да ойнайды екенсің, жан жақсы талантың бар екен. Бірақ репетиция деген болады, білетін шығардың. Аха, жаңа Шамал Тамалевқа түспей қалдың ба, соны дайындалы, дауысың ашылмаған. Распепка керек деймін мен, по-моему. Вот сіздерге осы ескерту. Әйтпесе бәрі жақсы, ударниктер де жақсы, гитарадағы балаларда мәдениетті бәрі жақсы. Анау киген костюмдарыңыз да бәрі, соған дайындық керек. Ал енді мынау жаңа бір кісі айтты ғой мынау ведущийларға, ботаға. Жолдасым бар ма, жоқ па, ол кісінікі әвестік болды, дұрыс болмады. Өйтіп сіздердің личный жаңағы нелеріңіз, өмір баяндарыңызға түйісуге болмайды, ол кісінікі шамалы мәдениетсіздік болды. Енді айтайын дегенім, ешкімнің правасы жоқ, ешкім, тем более өнер адамдарын. Тұрмыста ма, тұрмыста месте, действительно қолдар тимейді. Ол өмірлерін халыққа арнап отыр, баласына арнап отыр. Ал бота бақытты бол. Аха, Шерхан екеуің
Енді мен абсурдайды айтуға правам жоқ дейді, бірақ айтай, екеуің жарасасыздар. Неге еттіңіз, апау? Жақсы келатыр едіңіз ғой. Неге еттіңіз, неге? Бұл менің әріптесім. Дегенмен де рахмет. Дегенмен де рахмет. Екеуің жарасасыздар. Айтуға правамыз жоқ деймі, өнер адамдарының правамыз жоқ. Апа, дұрыс айтасыз. Баққа майдай жағады екен сөздеріңіз. Рахмет, апау, аман болыңыз. Рахмет көптір. Енді біз жаңа апамыз Алмас туралы айтып жатыр ғой, мен алып қосарым бар да. Енді таң атпай ондай сүгірдің термесін айту деген екінің бірінің қолынан келе бермейтін дүние. Өте ауыр жаңағы термелердің бірі ғой. Сол себепті Алмас жаным сол. Ол жерде мынандай ғой, ана жерде мен микшер бар, мына жерде домбыра да. Одан стойк жетіспей тұр ана жерде. Мен бәрін жүре алмай отырмын. Мен ән айтам ба, мен неде клавишті ойнаймын ба демедім бе? Иә. Жақсы, рахмет көрмен. Біздің талантты жігіттер, біздің арнада жұмыс істейтін жігіттердің барлығы, мен сенде үшін тұрып бергім келіп тұр, талантты жігіттер деп. Рахмет, қымбат көрмен, арнамыздан алыстамаңыздар. Ал бізде құндыз әріптесіміз дайындаған керемет бейне материал бар. Назарларыңыз көгілдір экранда болсын. Қайырлы таң көрермен. Көлікте отырып серуендегенді кім жақсы көрмейді? Ал енді соның ішінде сіз және сіздің серігіңіз ғана отырса, керемет емес пе? Екі адамға арналған ол қандай көлік деп отырған боларсыз? Қазір таныстырамын. Бұл Рено электронды көлігі екі адамға арналған, алдында жүргізуші және артына бір адам отыра алады. Сондай-ақ бұл көліктің ең бір ерекшелігі ешқандай жанармайсыз және газсыз жүргізіледі, яғни тоқпен қуатталады. Сондай-ақ бұл көліктің есігі осылай жабылады. Ал суық күндерде бұл жерге терезе орнатылады екен. Renault Twizy деп аталатын бұл электронды көліктер ең алғаш 2012 жылы Францияда нарыққа шыққан. Одан кейін Европада, Ресейде кеңінен қолданылып, бүгінде елімізде де сұранысқа ие болып жатыр. Бұл көлікті қуаттап алғаннан кейін 70-80 километрдей жол жүре аласыз. Жылдамдығы сағатына 100 шақырымға дейін барады. Кәсіп иесі Тимур Нұртаев экологияға зиянсыз автомобильдер халықтың алғысын алып жатқанын айтады. Я думаю, что жителям... Маған электронды экологиялық көліктер идеясы бұрыннан жақын. Әсіресе, Алматы қаласында табиғатты ластап жатқан дүниенің бірі ол сан мыңдаған машиналар. Мен барлығында осындай электронды көліктерге айналдыру керек деп ойлаймын. Меніңше, Алматы тұрғындарына да, туристерге де біздің көліктер ұнайды. Неге десеңіз, автомобиль тізгіні өзіңізде болады. Сондай-ақ, тек қала ішінде емес, Шымбұлақ, Медеуге де жол тартып, тамаша табиғатқа тамсана аласыз. Переводить весь транспорт в Алмате на электричество. Ал енді электронды көліктің біз білетін автомобильден қандай айырмашылығы бар екенін білейік. Франция елінің автокөлігі электромобиль деп айтылады қазір. Бұны ұялы телефон сияқты өзіңіздің үйіңізде кез келген 220 вольтты розеткаға дейміз ғой, соған тығып зарядтасаңыз болады. Зарядкасы 0-ден 100%-ға дейін 4 сағатта зарядталады. Бұда парковка режимі жоқ, нейтралка и ручник деген режим бар. Ручникті жіберу үшін біз міндетті түрде тормозды басамыз, сосын өзімізге тартып төмен қарай жібере саламыз. Д-алдыға, Р-артқа. Басқа ешқандай ерекшелік жоқ. Оп-оңай. Айдап көресіз бе? Сәр, қобалжып тұр, мынау дұрыс жүрмей атқан сәр. Ал енді жүріп көрейін. Сәл қорқынышты екен, бірақ өте жеңіл. Мына жердегі әсер өте керемет.
мүлдем ауырлық байқалмай, өте жеп-жеңіл айдап жүре беруге болады екен. Я, бұл көліктің ерекшелігі тым жеңіл айдалуында. Сол себепті де жол ережесін мұқият сақтаңыз. Сондай-ақ осы көлікті тізгіндеймін десеңіз, жол құжатыңыз болу керекен еске саламыз. Не, әсер өте керемет. Кез келген жерге оп-оңай жете беруге болады. Және мазаңызды ешкім алмайды. Өйткені сіз немесе жаныңызда тек серігіңіз ғана болады. Мінекей, бүгін табиғатқа да зиянсыз, әрі қолдануға ыңғайлы көлік түрімен таныс болдық. Жолыңыз болсын, жолаушы. Таңғы хабар. Бұл таңғы хабар. Таңғы хабар. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Бізде дәл қазір көптен күткен қонақ. Студиямыздың төрінде Қазақконцерт мемлекеттік концерттік ұйымының солисі Жүсіпбек Елебеков атындағы цирк колледжінің ұстазы, халықаралық байқаулардың лауреаты әнші Сая Махамбет, сондай-ақ қос шәкірті Асан мен Үсен Болатұлы бүгін бізде қонақта. Қонақта. Құрмет, қошеметтеріңіз айтыңыздар. Егіздерді ортасына тұрайын, жұқсы. Мархабат, түр, сіздердікі? Түрлетіңіздер, үрге шығыңыздар. Қош келдіңіздер. Мінекей. Өте қуаныштымыз. Көңіл күйлеріңіз қалай? Өте керемет. Бүгінгі таңымыз сіздермен атылды. Өте көңілді болып. А, бұлай, мен не қалай, менің кішкене қасиетім бар. Асан, Үсен қойы. Дұрыс таптыңыз. Бірден білем ғой. Қалдарың қалай? Жақсы. Таңғы көңіл күйлерің жақсы ғой. Иә. Ұйқыларыңнан бірден тұрдыңдар ма? Иә. Қандай керемет. Енді бүгінгі біздің қонақтарымызға алғашқы сұрағымыз. Енді бұл жолы Сая ханым қос шәкіртіңізбен бірге келіпсіз, иә? Иә, бұл балалар маған жақында ғана шәкірт болып келді. Өткенде ғана алғашқы сабағымызды өттік. Осының өзінің мамасы қолқа салды. Осы алда көптеген халықаралық республикалық байқауларға қатыстырсам, балалардың яғни деңгейін көтерсем, вокалдық тұрғыдан, сол жағынан жаңа бағыт-бағдар берсеңіз деген сондай үлкен ұсыныспен келді. Балалардың данын тексердім. Жақсы, болашағында үлкен үміт күттіретіндей дауыс бар. Сондықтан неге жаңа ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға деп, ол менің жаңа ұстаздық міндетім. Сондықтан қуана-қуана қабыл алдым. Енді бұл қос шәкіртіңізді қандай байқауға дайындап жатырсыз? Әлде осы оқыған байқауларға қатысты ма? Бұл балалар негізінде көбінесе жаңағы жарнамасы үлкен клип түсірген, көптеген бейне баяндарды түсіріп, киноларда шыққан екен. Мен енді өзімнің бағытым конкурстық бағыт болғаннан кейін балалардың жаңағы деңгейі өссін деген мақсатпен конкурстық деңгейдегі әнші қылып жасағым келіп отыр. Ол Ақбота ханым өзіңізді білесіз, конкурста енді өте күрделі әндер орындалады. Сол үшін мен сол бағытқа арнасам екен деп отырмын. Алдағы Алла қаласа Нұрлан Албанның Шырқа даусым атты ән байқауына үміткер болып отыр осы екі бала. Маржан Арапбаеваның Қазақ елі осындай атты керемет туындысын орындайды және өздерінің авторлық дос-дос деген ән орындайды авторы. Қазақ елі осындай деген өте ауыр жаңа әндердің бірі ғой. Енді екі шәкіртіңіз жоғары деңгейде орындайды деген ойдамыз. Енді сіз өзіңіз тамаша керемет әнші екеніңізді білеміз, тамаша ұстаз екеніңізді білеміз. Әйтеуір көп әншілер қол жетпей жатады ғой сіздің сабағыңызға қатысуға, мысалы мен сияқты. Уақытыңыз болса келіңіз, қуана оны. Енді бүгінгі біздің тақырып өте қызықты болып тұр да. Соңғы уақыттары әншілер жаңағы әннің сөзіне мән бермейтін болды. Байқаған шығарсыз, иә, өзіңіз. Оған алып қосарыңыз бар ма, айтарыңыз бар ма? Иә. Енді менің ұстазым мені осылай күрделі әнші қылып тәрбиеледі сөзім шыны керек.
конкурстық деңгейдегі әнші қылып тәрбиеледі. Мен өзім әнге келген кезде өте кірпиязбын. Маған не сөзі ұнамайды, немесе ән ұнамайды. Маған ән мен сөз екеуі бір-біріне сәйкес, сонда үйлесімділік тапса. Жаңағы жеңіл әндерге өзім жаңағы құмар емеспін. Ал енді Аса мен сенің ойларғандай екен осы, қазіргі әндерге көңілдерің тола ма жалпы? Иә. А? Қандай әндерді білесіңдер? Маржан Арапбаевтың. Иә, қандай әндерді білесіңдер? Бір жақсы күнде айтып жүрген Қараш қазақ еліме. Бірге айтып көріңдер ішкен қандай бір жақсы әнді білесіңдер, қайырмасы болса да. Үшін? Я солай, я солай, Қазақ елі осындай. Я солай, я солай, Қазақ елі осындай. Я отырған сияқты. Ал енді қазіргі кезде нау дикс-дикс. Әндерді білеміз ба жалпы? Мария Магдалена, чеп-чеп дейді. Шымкенттің қыздары, зың-зың-зың. Қараш шахардан, Шымкент шахарға. Қандай әнді білеміз? Көлікте тыңдайыңыз ғой. Көлікте тыңдайсыңдар, е? Ал мәтіні бірден ойларыңда қала ма? Жатталып қала ма? Әні, сөздері естерінде жатталып қала ма? Бұрын естідік, сол көліктің ішінде қалады, е, сол әні. Одан кейін ұмытасың. Ондай-ондай сәттер жиі... Ұмытала береді. Сонда әндер ұнай ма сендерге жалпы? Жалпы. Кішкене бұлай айтсам. Кішкене бұлай. Билеуге деп қойсай. Тек қана той томалаққа барған кезде ғана ұнайды, иә? Енді балалардың репертуарында жан жақты қамтылған ұстаз туралы ән бар, ана туралы ән бар, иә. Ол кез келген жас кішкентай балаларда ана туралы ән болу керек деп ойлаймын. Бұйыртса, отан туралы ән жазамыз, одан кейін жаңағы креативті, осы жастардың көңілінен шығатын Дос-Дос деген, Ғизат Қалесов деген мұқты композитор бар, сол кісінің осы ән орындап жүр, жақында осы бейне баян түсірді, Алла қаласа, телевидардан көріп оламыз. Егіз, Сайханым, керемет айттыңыз бар ғой, балалардың репертуарында анаға деген, отанға деген ән болу керек, ол міндет түрде болу керек сияқты, өйткені тәрбие талап етуден басталады, кішкентай кезінен бастап, отанға деген құрмет, отанға деген махаббат, анаға деген шексіз мейірім, сол кішкентай кезінен бастап тәрбиелесе, ертең деген үлкен бір еліміздің абыройлы азаматтарының бірі болып шығады. Абайдың жақсы сөзі бар ғой, адамның адамшылығы, ақыл дос, жақсы ұстаздан, жақсы анадан тұрады деп. Міне, мен қазір ұстаздық жолында жүргеннен кейін, бұл балалардың болашағы маған 90% байланысты. Егер мен мағынасыз жаңағы адамның көңілінен шықпайтын, дұрыс тәрбиелік мән бермейтіндей ән таңдайтын болсам, ол мен жаңа аманатқа қиянат жасағандай болам. Сондықтан мен әнге келген кезде өте кірпиязбын. Балалар, ол біздің болашағымыз, ол айна, мысалғы әншілер, ол біз халықтың айнасы. Көп жаңағы жас қыздар болсын, жігіттер болсын, осы біздер арқылы, Ақбота ханым, өздеріңіздер арқылы жаңағы тәрбиеленеді, жаңағы киім кию, жаңағы ән айту сияқты, осы біз жаңағы үлкен халықтың алдында жүрген тұлғалар арқылы тәрбиеленетіндіктен, сондықтан әрқашан біз дұрыс жүрсек, дұрыс ән айтсақ, мағыналы ән айтсақ, біз халықты жақсы нәрсеге тәрбиелейміз деп есептеймін. Қандай керемет. Енді алдағы уақытта Асан мен сенге тек қана шығармашылық табыстар тілейміз. Ең бастысы репертуарларында жаңағы отанға деген рухты көтеретін, кәдімгідей оятатын, қазақ елін оятатын әндер көп болса екен деп тілейміз. Оның үстінде бір әнмен тұтастай бір ұлтты тәрбиелеуге болады. Сондықтан сіздер де сондай марапатқа жетістіктерге жетіңіздер. Енді шығармашылық табыстар тілейміз. Үлкен рахмет сіздерге. Алтын уақыттарыңыз бөліп келгендеріңізге көп рахмет. Біздің енді уақытымыз шектеулі. Иә, әрине. Енді екі балапан әндерімізге паш етсе, мархабат. Келіңіздер. Ғизат Қалесовтың тамаша Дос-Дос әнін сіздердің назарларыңызға ұсынады. Қабыл алыңыздар. Ой, рахмет. Мінекей. Келмей, ортақ шығыңдар. Келіңіз. Ұстазымызды ортақ алыңыз. Жігіт ортада тұрсыз. Досын жанда осын сен құламай, жетесін арманайымы сұрамай. Өлей бермей саған келген жаман сөздер,
арманға жеткен адамдары төзімді. Олар өздерің әкім занды, күндей сенің артыңнан анды. Таза кемде көрсе шанды, қыздар көтерілгенде жанды. Армандасын дос дос, басын сізге қос қос, көр алмайтындарын сөзі лай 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 лай. Бүйке қос сос сос, таза кейін дос дос, өзіндікін алын кезі жай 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 жай. Улыбайся, бро, не стесняйся, все, что происходит с нами временно. По сути, тоже не важно. Наслаждайся, бро, не теряйся, кто тебя так сильно полюбили, буду рядом непременно однажды. Армандо Сандос, пасынский хос-хос, скоро мать дарн сос, лай-лай-лай-лай. Бикё хос-хос-хос, таза кин тос-тос, сузин дэкен алон кизи, жай-жай-жай-жай-жай. Шығармашылық табыстар тілейміз, еліміздің көк туын әлемдік ареналарда желбіретіп жүре беріңдер. Көп рахмет. Мархабат. Рахмет. Сау болыңыздар. Рахмет. Келіп тұрыңыздар. Құрметті көрермендер, біз әрі қарай бағдарламамызды. Енді ғана қосылған көрермендер болса, таң қайырлы болсын. Тікелей эфирде таң хабар бағдарламасы әрмен қарай өз жұмысын жалғастырады. Сонымен Ботажан, бүгінгі біздің тақырып қандай? Бүгінгі біздің тақырып. Бүгінгі біздің тақырып әннің де естісі бар. Бүгінгі біздің тақырып әннің де естісі бар, есері бар. Осыған байланысты қымбат көрермен, бізге қоңырау шалыңыздар. Және де біз инста парақшамызда да тікелей эфирде отырамыз. Жалпы қазіргі заманның әндерінің сөздеріне, мәтіндеріне, әннің ырғағына көңілдеріңіз тола ма? Егер толмаса, бізге міндетті түрде хабарласыңыз. Осы тақырып аясында керемет әңгіме дүкен құрайық, қымбат көрермен. Оның үстіне бүгінгі біздің әндеріміз сөзің шыны керек. Қазір мәні жоқ, мағынасы жоқ әндеріміз көбейіп кетті ғой. Керісінше осы ессіз әндерімізді шаң басуына және де біздің шаң басып алған есті әндеріміздің қайтадан жарыққа шығуына мен шын жүректен өз басым қуанамын бар ғой. Яшерхан, бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа шығайық. Зада ханым, Зада ханым, сәлеметсіз бе, таң қайырлы болсын, қалыңыз қалай? Түркістан облысы. Сізді тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Алло. Қайырлы таң, тыңдап отырмыз. Таңғы хабар. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Бүгінгі тақырып маған ұнап жатыр да, әннің естісі бар, есері бар дегенде, біздің Бибігүл Төлегенова Россияның бір қаласында радиодан ән салып жатқанда төсекте парализованный болып жатқан адам орнынан тұрып кеткен ғой. Сондай әндер болса әрине, бірақ біздің халыққа әртүрлі әндер керек шығар. Енді мен айтарым, біздің қазақтың жастарына үлгі болатын бала. Тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Сіздердің хабарларыңызға сәттілік тілеймін. Рахмет. Бота да әдемі. Рахмет. Ән көп жазылса, әлемді сұлулық құтқарады дейді ғой. Ән көңілдің ажары. Жақсы әндер туынан мен тілектеспін. Хабарларыңызға көп рахмет. Сізге рахмет, хабарласқаныңызға рахмет. Аман болыңыз, ауырмаңыз. Шерхан Пірназаровты мен өнеріне ұңғида не қылып отырам, қуанып отырам. Рахмет. Шерхан бүгін хит. Шерхан бенефисте отыр. Рахмет көп-көп. Қазақтарға бұндай жігіттер аз. Мен әжемін. Темірланнан хабарласып отырмын.
Рахмет, аман болыңыз. Ауырмаңыз, сырқамаңыз. Шерхан, енді негізі әсем ән деп жатырмыз ғой. Әлдиден бастау алатын әуезді музыкалар адам санасына да, физиологиялық тұлғасына да әсер етеді екен. Ежелгі дәуірден дәлелденіп келе жатыр. Мысалы, көне Мысырда ұйқысыздықты хордың әні емдеген екен. Ал ежелгі Қытайда әнмен бірге, музыкамен бірге буын және қан тамырлары ауруына ем болған екен. Бірден бір емдейсің ғой, иә. Иә, қымбат көрермен. Қандай? Бүгінгі біздің тақырып әніңде естісі бар, есері бар. Осыған қатысты 3 сағат бойы керемет әңгімелестік. Сонымен енді сіздермен бүгін біз ертеңге дейін қоштасамыз. Әніңде естісі бар, есері бар, тыңдаушының құлағын кесері бар. Ақылдының сөзіндей ойлы күйді тыңдағанда көңілдің өсері бар дейді. Осында есті әндеріміз қайтадан жарыққа шығуына мен шын жүректен тілектеспін. Ессіз, мағынасыз әндеріміз шаң басып қалуына мен тағы да өз басым қуанам. Сондықтан қымбат көрермен, хабар арнасы таң хабар бағдарламасы күн сайын қосылуы болсын. Бай бақуатты болайық. Енді сонымен иә, құрметті көрермендер, күні кеше ғана балалар Евровидениесі 2021 байқауы өз мәресіне жетті десем де болады. Мықтылардың ішінен біз 10 финалистті анықтаған болатынбыз. Енді 6 қараша күні алдағы уақытта гала-концертте, үлкен гала-концертте біз мықтылардың ішінен сараптап, жалғыз жеңімпазымызды анықтайтын боламыз. Сонымен қатар жеңімпазымызды романтикаға толы Парижға жіберетін боламыз. Құрметті көрермендер, дауыс берейік, біздің балаларымызды қолдайық. Иә, қымбат көрермен, құлақтан кіріп бойдалар, әсем ән мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең менше сүй дейді. Естендеріміз көп болсын. Жарайды, енді осы келгенімізді ішінде таңдап алғанымызға құдайға шүкір. Да, шүкір. Вообще мына кімдер, мына жүргендер мына. Балалар, сендер кімсіңдер? Кім бұл кісілер? Білмеймін, әйтеуір жүреді, әйтеуір сұрақ қояды, провокационный, білмейміз әйтеуір. Тақтан негізі мен білуімше, бұлар осы Junior Eurovision неменің жүргізіп жатқан жігіттер. Ой, жүргізсе жүргізе берсін өздеріңіз. Не істесе соны істесін, әйтеуір бірақ дұрыс істеңдер. Елдің бәріне жақсылықты ғана айту керек, жаманшылық болмасын. Мықты таңдау сіздерге. Извините, можно вам задать пару вопросов? Давайте. На что вы обращаете внимание? Ну, в первую очередь, на вокальные данные, на артистизм все-таки, на тембр, на диапазон, на манеру исполнения. Вот. Тяжело быть членом жюри? Очень тяжело, особенно детского конкурса. Алдымен енді жас өнерпаздардың бірінші кезекте өнеріне, содан кейін музыкалық интеллект деп жатамыз, музыканың сезінуіне, қалай әнді жеткізе білуіне, соған көңіл бөлем. Сізге бір сұрақ қоюға болады ма? Ал не? Сіз не осы жерде істеп жатырсыз? Ал сіздің профессияңыз қандай? Ал сіз не түсіріп жатырсыз? Нас игнорят, уходим отсюда. Здравствуйте, можно вам задать пару вопросов? Да. Почему здесь так много экранов, всяких кнопок? Потому что сейчас для записи эфира у нас 3 камеры. Между вторая эмоция с нами шла. Только что девушка возле вас кричала, а это она кому? Она не кричала, она просто ласково говорила правильно работать оператором. Мен ойлаймын, осы биыл біздің еліміздің намысын қорғайтын ұл бала ма қыз бала ма оны әлі ешкім білмейді. Дегенмен де ол өте бір мықты талантты адамдардың бірі болады. Негізі ең бастысы менің айтатыным, жас қатысушыларға еш қорықпай, барлық өнерін көрсетіп, паш етіп, сахнаға шыққаннан кейін еш уайымдамай, біздің еліміздің атынан мен шыға аламын деген жігерлікті көрсету керек деп ойлаймын. Сол ғана қажет, басқа ештеңе қажет жоқ.